Қайырлы таң, қазақ елі, таңғы сағат 9-дан Ертіс телеарнасындағы жаңа күн бағдарламасын қосатын көрермен. Қайырлы таң, киелі Кереку өңірінің көзі қырақты көрермендері, тікелей эфирде біз бағдарламамызды бастаймыз. Жаңа күн ақпаратты сазды бағдарламасы сіздердің таңғы көңіл күйлеріңіз үшін өз жұмысын жасауға дайын. Қымбатты достар, біздің бағдарлама тікелей эфирде жұмыс жасайды. Эфир нөмірі 33-90-35 таңғы көңіл күйлеріңізбен, таңғы пікірлеріңізбен бөлісулеріңізге болады. Ал эфир тізгінінде әріптесім Үмітжан Кенжетайқызы және мен Байтұрсын Жұмабай. Құрметті көрермен, бүгін күндердің сұлтаны жұма күні тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Сонымен қатар бүгін жұмыс аптасының былайша айтқанда соңғы күні, бүгінгі күнді керемет көңіл күймен, жақсы позитивпен аяқтап, демалыс күндеріңіз сәтті өтуіне тілектеспіз. Қымбатты достар, алдағы демалыстарыңызға тек қана сәттілік, себебі алдағы демалыстарыңыз жаздың алғашқы күндері, алғашқы демалыстар деп айтуға болады. Иә, дұрыс айтасың, міне көз ашып жұмғанша кеше мерекені атап өттік. Бүгін тағы да сол кезекті жаздың күнін қарсы алудамыз. Ендеше арайлап атқан таңдарыңыз жақсылыққа толы болсын деп, ең басы дендеріңіз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын деген тілекпен бүгінгі бағдарламада әсем әуенмен бастаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Сондықтан бар.
Я қымбатты көрермен, жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын бастады. Жалпы бүгін сіздерге өте керемет позитивті көңіл-күй сыйлауға тырысатын боламыз. Жалпы мен бүгін қандай қызықты атаулы ақпараттар бар? Я құрметті көрермен, 2 маусым жаз айының 2 күні бүгін бізде дұрыс тамақтану күнінен басталады екен. Дұрыс тамақтану және артық астан бас тарту күні. Бұл мейрам 2011 жылы 2 маусымда пайда болды. Оны ресейліктер америкалық мереке диетаны ұмытып, бәрін жеуді насихаттайтын ұлттық күнге қарсы жауап ретінде ойлап тапқан. Ол уақытылы және қажетті идея деп танылып, халықтың қолдауына ие болды. Мейрамның мақсаты адамдарға дұрыс тамақтанудың пайдасы туралы ақпарат беру, қандай тамақ пен әдеттердің денсаулыққа зиян екенін жеткізу болып табылады. Сондай-ақ бүгін 2 маусым коворкинг күні болып саналады екен. Күнделікті өмірімізге ене бастаған коворкинг ағылшын тілінен аударғанда бірге жұмыс жасау деген мағынаны білдіреді екен. Коворкинг бұл қарапайым түсінік. Кәсіпкерлер немесе микробизнес кеңсе мен жабдықты бөлседі, олар бір-бірінен үйренуге, дағдылармен бөлісуге және байланыс орнатуға болатын қоғамдастықтың пайдасын береді. Тұжырымдама 2001 жылы пайда болған және бүкіл әлемдегі құбылысқа айналған екен. Жалпы енді біз байқасақ, коворкинг ол қазіргі уақытта студенттерге де оқушыларға да арналған орын болып саналады. Шынымен де өздерін бір-бірімен тәжірибелерімен бөлісуге үлкен бір керемет мүмкіндік деп айтуға болады. Дұрыс айтасың, жалпы қаламызда да бірнеше коворкингтер бар ғой. Осы ретте сол бір коворкингте жұмыс істеп жатқан жандарды көріп, өзімнің де осылай бір жұмыс жасап, сонымен қатар демалуды үйлестіретін керемет бір демалыс орындары деп айтсақ болады. Иә, керемет қой. Мысалы, өзіңнің жұмысыңды барып коворкинг орнында жасай бересің, ешкім саған кедергі жасамайды. Көмек керек болып жатса, қасындағы әріптесіне де көмектесуге болады. Иә, дұрыс айтасың. Иә, құрметті көрермен, енді көмек деп жатырмыз, иә, жалпы дұрыс уақыт өткізу деп жатырмыз. Міне, жаз айы да келіп қалды, күн ысып, алдағы уақытта демалыс күндері келесі аптада да қаламызда ауа райы өте жоғары болмақ, температура. Сол себепті де барша жақсы бір көңіл-күйде достарыңызбен, жақындарыңызбен қыдыруға үлкен бір мүмкіндіктер туады. Осы ретте айтып өту керек, иә, қаламыздағы ең бір ерекше мәдениет орны Ертіс жағалаудағы ашық сахна, променадта әдеттегідей концерттер өтіледі. Түрлі іс-шаралар ұйымдастырылады, сол жақта да демалып қайтсаңыздар болады. Енді жалпы осы Ертіс променад жайында ақпаратты бірге тамашаласақ. Бұл Ертістің оң жағасынан орын тепкен қазғонақ табиғи ескерткіші. Ашық аспан астындағы музейде әлемге танымал палеонтологиялық жануарлардың сүйек қалдықтары табылған. Мұны алғаш Мәскеу палеонтологы Юрий Орлов 1928 жылы ашқан. Кейін 1929-1930 жылдар аралығында қазба жұмыстары жүргізіліпті. Осы 2 жыл арасында жүргізген қазба жұмыстары нәтижесінде Москваға 10 вагон сүйектер жіберілді. Қазір бұл табылған олжалардың негізінде Москвада палеонтологиялық институт бар. Осы ғалым Юрий Алексеевич Орловтың есімімен аталған. Өйткені ол кезде Павлодар облыс орталығы да болған жоқ. Осында бұндай палеонтолог ғалымдар да болған жоқ. Соны зерттеу үшін осы гипарион фаунаны толығымен зерттеу үшін сол Москваның атақты ресей академиктері, зерттеушілері айналысқан. Ғалымдардың айтуынша, керек жерін мамонт, керік, түйеқұс, мүйіз тұмсық, хилотерий, үш бақайлы гипарион жылқысы, қанжар тісті жолбарыс махайрат мекен еткен. Ал өзен жағасынан табылған көптеген тропикалық аңдардың қаңқалары жергілікті өлкетану мұражайларында әлі күнге дейін сақтаулы тұр. Ашық аспан астындағы музей өте қызықты туристерге, қаланың қонақтарына, оқушылары мен студенттерге. Музей қызметкерлері осы келген қонақтар үшін ашық аспан астындағы музейде палеонтологиялық ескерткіштің олжалары туралы және жағажайымыз туралы экскурсияларды, дәрістерді өткізеді. Қазқонақ табиғи ескерткіші 1978 жылы республикалық маңызы бар ескерткіштер тізіміне енгізілді. Бүгінде ол ерекше қорғалатын аймақтар қатарында. 1862 жылы Павлодарға Омбы қаласынан алғашқы пароход келгенін бірі білсе, бірі білмес. 1880 жылдан бері аймақта өзен транспорты қарқынды дамып, Ертіс бойынан Ресей еліне тұс тиеген кемелер қатынай бастаған.
20-шы ғасырдың 60-шы жылдарына омбы Семей қаласында теплоходтар, Беларусь деген ракеталар жүретін. Осыдан Павлодар қаласынан Семейге дейін 10 сағат теплоходпен жүретін. Қайтада да Семей, Павлодар сондай апта сайын теплоходтар жүрген. Ертіс жағалауында өзен портының ғимараты да болған. Мұндағы транспорттар өзге мемлекеттермен қатар қала маңындағы жақын елді мекендерге де жолаушыларды тасымалдаған. Бүгінде орталық жағалау Павлодар қаласының ең көрікті жерлерінің бірі. Жылдың әр мезгілінде бұл жерге жиналатын халықтың қарасы көп. Салауатты өмір салтын ұстанатын тұрғындар күнін осы жерден бастайды. Спортпен шұғылданады. Қала меймандары үшін мерекелік шаралар да жиі өткізіледі. 2018 жылы Ертіс жағалауында ашылған Ертіс променад еліміздегі ең ірі сахналардың бірі. Бұл жерде әлемге әйгілі әртістермен қатар қазақ эстрада жұлдыздары жаз бойы өнер көрсетеді. Мәдени кешен Павлодар қаласының тұрғындары мен қонақтарының ең сүйікті демалыс орнына айналған. Концерттік бағдарламамен қатар әр демалыс күндері балалар үшін мультфильмдер, ал кешкі уақытта қазақстандық фильмдер ашық аспан астында көрермендерге ұсынылады. Бүгінгі таңда Қазақ фильм киностудиясымен келісім шарт жасалып жатыр. Олар бізге 500-ге жуық кино туындыларының тізімін берді. Қазір соларды саралап, біздің қаламыздың тұрғындарына қызықты дейтіндей киноларды осы үлкен экраннан көрсете аламыз. Елдегі ең көрікті жерлер тізіміндегі Павлодар жағалауы жыл сайын гүлденіп, тұрғындарды қуантып келеді. Жайлы демалыс үшін инфрақұрылымдық жобалар мен жаңа нысандар әлі де салына бермек. Құрметті көрермен, ерекше ақпаратқа толы бейне материалды ұсынған болатынбыз. Енді бүгінгі жұмалық эфирімізді жалғастырамыз. Бүгін бізде ерекше тақырып жалпы жастар бағытына арналуда. Осы ретте біздің алғашқы мейманымызда студияға келіп жайғасты. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қымбатты көрермендер, бүгін бізде қонақта жас ақын Зарина Маратова. Қайырлы таң, таңыз қалай атты? Өте керемет. Жақсы, рахмет. Шақырғаннан кейін өте жақсы болды десе болады, көңіл күйім. Тамаша. Енді бүгінгі тақырыпқа сәйкес, иә, жалпы өзіңіз жас ақын деп жатырмыз. Шығармашылығыңыз жайында айтып өтсеңіз. Негізінде мектеп оқып жүрген кезде осы дарын, қасиет мен бойымды көріне бастады. Себебі бұл қасиет негізінде нағашы атам Қырықбайұлы Кенес жағынан осы атамның бойынан тараған деп ойлаймын. Себебі мектеп қабырғасында білім алып жүрген уақытта мұғалімдерім осы қасиетімді байқап, мені түрлі жарыс, конкурстарға, мүшайра деген осындай сайыстарға қатыстырып жүрді. Жалпы қазіргі таңда да осы қаламым мен қағазымды қолымнан тастамаймын. Өлеңдер жазып, жыр шумақтарымды тіпті республикалық кейбір жыр жинақтарына қосылды да. Тамаша, керемет. Осы орайда жалпы ақындық өнермен әлі де айналысып жүрсіз деп отырсыз. Бір есіңізде қалған байқаулар бар ма? Күміс қалам осындайлар республикалық жарыс болған. Сонда қатысып жүлделі орын алмасам да, кейбір жазған өлеңдерім осы жинаққа енді. Тамаша, енді жинаққа енді деп жатырса, қандай бағытта өлеңдер жазасыз? Көбіне лирикалық және де рухани, яғни мысалға атап өтетінде, мысалға біздің Баянауыл өңірінің ақын жазушыларына арнаған көптеген арналарым бар. Арналар, иә. Тамаша, енді лирикалық деп жатырсыз, иә, жалпы қыз жаны нәзік келеді ғой. Ақын жаны тіптен де, иә, шығармашылыққа жақын жандар, басқаша өмірге деген көзқарасы болады деп жатамыз. Өзіңіз бір
шабытты қайдан аласыз, бәлкім өзіңіздің бір еліктейтін жазушыларыңыз бар шығар, сол жайында айтсаңыз. Қалам тартқан қазақтың барлығы да ақын деуге болады, себебі осы Ертіс Баян өңіріне шыққан біздің ақын жазушыларымыз өте көп, соның ішінде мысалға Жаяу Мұса, Бұқар Жырау, мысалға Мәшһүр Жүсіп сынды ақын жазушыларымыз өте көп. Ал мен танитын, мен білетін, үлгі тұтатын ақын ағам бар, ол Еламан Хасенұлы. Ол кісінің де жазған өлең жұмақтары өте көп, ол кісінің өмір қос сынды көптеген кітаптарын оқыдым. Және де сол адамның өлеңдерін оқу арқылы шабыт аламын. Тамаша. Өлең оқу арқылы шабыт алатыныңыз ерекше екен. Шын керек, көбісі табиғаттан деп жатады, өмірлік жағдайларға байланысты бір ашынып жазады, біреуі таң қалып, шабыттанып жазады. Тамаша, ерекше екен. Осы орайда енді аздап ақындық тақырыбынан ойыссақ, жалпы өзіңіз қандай маман иесісіз? Қазіргі таңда Бейсен Ахметов атындағы жоғары педагогикалық колледжінің 3-ші курс студентімін. Ағылшын тілінің мұғалім мамандығында білім алып жатырмын. Керемет. Енді ағылшынша да өлең жазатын бір сәттер бола ма? Негізінде ойда бар қолға алсам деген бір идея болып жүр. Мен ойымша, егер де мүмкіндік болып жатса, осы ағылшынша өлеңдер жазуға тырысамын. Осы орайда сұрақ қойғым келіп отыр. Ағылшынша өлең жазу ойда бар деп отырсыз ғой, жалпы айтқанда. Ағылшын тілін, қазақ тіліндегі өлең жазуды енді былай айқын шығар. Өзіндік мысалы ұйқастары болады. Ағылшын тілінде сондай ұйқастар бар ма? Өзгешелігі бар ма әлде? Өзгешелігі бар, себебі қазақ халқы өздеріңіз білесіздер, қазақ әдебиетінің бір тарихында үлкен орын аласын, сондай бір тілге байқалық біз. Ағылшын тілінде әрине сөздер мен ұйқастарды келтіру қатты онша қиын емес, бірақ мән мағына болғаны шарт. Тамаша. Онда біз мысалы қазақ тілі деп жатырсыз ғой, қазақ әдебиеті ұйқастар, қазақта теңеу деп жатамыз, қара өлең ұйқасы, түрлі-түрлі ұйқастар бар ғой. Ағылшын өзіңіз маман ретінде болашақта шәкірт тәрбиелейсіз. Осындай бір әдебиеттерді оқып тұрасыз ба? Ағылшын тіліндегі болсын, қазақ тіліндегі болсын. Иә, әрине, кезінде осы Мұқағали Мақатаев ақын бұл айтқан екен. Өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген тулайды қайшылықты деп айтқан. Яғни әр ақынның бойында осы өлең жазу мақсатында бір өзіндік бір жүрекке әсер ететін мәселе болу қажет. Сол арқылы адам яғни ойына келгенін қағаз бетіне түсіре түседі. Және де ақын болған кезде әрине тек қана кітаптарды оқып шектелмеу қажет. Яғни сөзді қорымды байыту үшін біздің ақын жазушыларымыздың еңбектерін көптеп ізденіп оқу қажет деп ойлаймын. Керемет. Жалпы өзіңізге бір ең қатты ұнайтын ақын жазушы бар ма? Қазіргі заман ақындарынан. Иә, жаңағы атап өткенде Еламан Хасенұлы мысалға. Көбіне Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін көптеп оқимын, себебі ол кісі білесіздер, махаббат лирикасына деген үлкен бір падишасы ретінде санаймын. Символы, себебі махаббаттың символы. Меніңше ең үлкен үлгі тұтатын бұл Мұқағали Мақатаев. Тамаша. Енді шыны керек, Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін оқығанның өзінде ол кісі көбінесе бір мысалға Шәміл әу деп айтқан өлеңдері ұзақ болып келеді да, кәдімгідей бір оқиғаны соз бөлен жолдарымен жеткізеді. Сол бір сәтті өзіңіздің бір жаңағы шығармашылығыңызда сондай бір туындылар бар ма? Әзіл шыны аралас, жаңағы диалог түрінде жазылған. Негізінде жазған шығармашылығым өте көп, соның ішінде осы Ертіс Баян өңірінің ақындарына арнап жазған көптеген арнауларым бар. Дәл қазір өзіңіздің осы біздің эфирге жаңа күн бағдарламасына дайындап әкелген бір өлең шумақтарын сұрамыз келіп отыр. Рұқсат болса әрине. Қымбатты достар, дәл қазір жаңа күн бағдарламасында Зарина Марат өзінің туындысымен бөліспек. Қандай өлең? Мен негізі Баян ауыл ауданы, Мұса Шорман ауылынанмын. Яғни Мұса Шорман өздеріңізге белгілі аға сұлтан би болған. Осы атамның рухына арнап бір арна өлең жазған болатын. Оқып берсем. Ал құрметті көрермен, қабыл алыңыздар. Баянның нақ сұңқары дара Мұса. Шорман бидің ұлысын атын Мұса, пана болдың халқына болған құса. Аға сұлтан болдында атандың мырза, еш кетпеді еңбегін елін ырза. Құт мекенім баянымның ұлысын, жетік білдің елінің әрбір тынысын, тепкен тасын биікке өрмеледі,
ұстап мінгендей тұлпардың тұяқтысын. Халқының мақтанышы сыр баласы, аңызы көкке жеткен ұлт данасы, қырандай самқап көгімді бағындырған жерімнің даңқты би ұл мұсасы. Тамаша, керемет. Өзіңіздің жерлесіңізге аны оқып жатырсыз. Бір тапсырыспен жазатын сәттеріңіз болмай ма? Мысалға, әртүрлі жағдайлар болды. Мысалға, анасының туған күні деп жатады. Бір мерекелік іс-шаралар болып жатады. Кейбір достарым, таныстарым өтініп сұрап жатады. Туған күнге, мысалға, құттықтаулар жазып берші деп. Мен әдебиетке қазақ тіліне жақындығымды біледі олар. Сол себепті құттықтау тілектер жазылып жатады кейде. Тамаша. Енді жалпы сегіз қырлы, бір сырлы деп жатамыз ғой. Өзіңіз жайлы тағы да айтып өтсеңіз, ақындықтан бөлек, иә? Қандай тағы да бір хоббиме айналысасыз? Ағылшын тілін білетініңізді түсініп жатырсыз. Мүмкін спорт жағынан. Ұстаздық жолда екенсіз. Басқа да бір бағыттарда. Меніңше қазіргі жастар сегіз қырлы, бір сырлы болғаннан гөрі одан да көп таланттылар болуға болады. Себебі, мысалға, мен тек ақындықпен ғана шектелмедім. Мысалға, спорт жағынан келетін болсақ, футболға өте жақынмын. Тіпті құрама командада да ойнаймын. Және де осы спорт жағынан бөлек жайдарман. Сахналарда өнер көрсетіп, біраз жетістіктерге жетіп жүрміз. Хобби ретінде, мысалға, ән алуға болады, ән айтамын. Кейде сурет салып, мысалға, өзімнің шығармашылығымды дамыту жүрем. Топы бірнеше бағытта, иә, шығармашылық жолға жақын екенсе, спорт деп қалдыңыз, жаңағына футбол, құрамада ойнаймын деп айттыңыз. Не себепті таңдау футболға түсті? Көбінесе қыздар енді баскетболға жақын болып жатады, иә? Иә. Шекте футбол спорты. Баскетбол, волейбол деп жатады ғой қыздар. Футбол көбіне ер балаларға жақынырақ болып келеді деп айтады. Иә. Білмеймін, негізі кейде осындай көгілдір экран алдында отырып, көптеген танымал футболистерді көргеннен кейін кішкене қызығушылығым ашылды. Менің ортамда ондай таныстарым жоқ, мысалы қыз балалардың футбол ойнайтын. Бірақ маған ұнағаннан кейін, өзім ұнатқаннан кейін айналысуға тура келді. Бапкерім де мысалға мақтайды. Себебі жақсы өнер көрсетеді екенмін футбол ойнағанда. Жалпы қыздардың футбол ойнағаны басқа ма? Әлде негізі басқа. Басқаша ойланған ма қыздар? Қыздар өте басқаша ойнайды ол жерде. Жаңағына әлемдік чемпионаттарды бақылап, сол себепті футболға қызығушым оянды деп жатырсыз ғой. Өзіңіз қай команданың жанкүйерісіз? Реал Мадрид. Себебі өте жақсы ойнайтын командалардың бірі. Үздік әрине әлем чемпионаттарында орын алған үздік команда. Сол. Қыздарда футбол ойнағанда бір ерекшелік. Кішкене білесіздер, қыз бала қуып келеді, алдап өте қиындау кейде болып жатады. Мысалға бір-бірімізге сүрініп қалып жатсақ та, бірақ көмектесеміз. Қатты ондай төбелеске тиіспейсіз. Тамаша, керемет. Шынымен де, әр спорт болсын, жаңағы ақындық болсын, бұл өмірде бір дағдылар, иә. Өмірімізге керек нәрселерді өмір сүру процесінде ол бізге көмектесіп, мысалға жаңағы айтып жатсыз, иә. Ақындық ұстаздық жолда да көмектеседі. Мысалға, спорт ол жаңағы сауатты өмір салты. Өзіңіздің осы бір дағдыларыңызбен бір бұдан бөлек жетістіктерге жеткен шығарсыз, бәлкім футбол бағытында жаңа айтып өткен жайдарман деп қалдыңыз, иә, бәлкім республикалық турнирларға қатысқан боларсыз. Жайдарманға аяқ басқан көп болған жоқ, бірақ та қалалық лигаларға жолдама алып жүрдік, өнер көрсеттік, халықтың қошеметіне иелендік. Және де осы футболда, мысалға, осы Павлодар облысында өтетін көптеген осы қалалардан келеді, мысалға, оқу орындарынан келіп жатқан көптеген студенттер бар. Солармен додаға түскенде орын алып жаттық, үшінші орынды иелендік, мысалға. Және де осы ақындық өнерге келетін болсақ, бұл жерде көптеген орындар өте көп, мысалға, бас жүлде алған, тіпті осы үздік қаламгер сынды көптеген номинацияларым бар. Тамаша. Осы жайдарман тақырыбына ойыссақ, жайдарман бойынша енді қазіргі командалардың көбінде, басым көпшілігінде өзіндік бір стиль болып жатады. Жетекшілері, авторлары болып жатады. Сіздерде сондай бар ма? Иә, бізде бар, бірақ мысалға өзіміз жазамыз. Жайдарман ойнағанда қыздар өзіміз жиналып, бас қосып. Қыздар командасы, иә? Қыздар командасы, иә. Күнделік нүкте кезет деп аталады. Құрамамыз 4 қыздан тұрады.
Азылдын сорпасын ішпесек те, бірақ азыл жазуға тырысамыз. Өзіндік авторымыз да бар, олды кісіде көмектесіп отырады бізге. Өте жақсы өнер көрсетіп жүрміз қазірше. Сәттілікте. Көрермен, естеріңізге салып өтейік. Біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Егер сіздердің таңғы сауалдарыңыз немесе тілектеріңіз болса, біздің арнаға хабарлассаңыздар болады. 33-90-35 номеріне біз сіздердің қоңырауларыңызды күтетін боламыз. Неше бір осындай сұхбатымыздың ортасында сәл шағын үзіліс, әсем әуен тыңдап алайық. Арнамыздан алыстамаңыздар. Дәргерлер бір құдайдың құдіретімен ғана аман қалады деп. Апаңның жағдайы одан әлдеқайда жақсы ғой.
Көңілгейінді түсірме. Осында сындар ма? Қымбатты көрермендер, аймақтың басты арнасында жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Бүгін бізде қонақта жас ақын Зарина Маратова. Я құрметті көрермен, бүгінгі біздің тақырып ізденіс, талпыныс, еңбек, жетістікке жетудің кілті деп аталады. Осы ретте жас қана, жас болса да бас болып жүрген Заринамен сұхбат құрудамыз. Жалпы Зарина, өзіңіз жан жақты екеніңізді байқап жатырмыз, өзіңіздің ұстауыңыз болсын. Сырт келбетіңіз бәрі бір-біріне өте жақсы үйлесім тауып тұр. Сізбен танысқанымыз өте қатты қуаныштымыз. Осы ретте сізге сұрақ қойғым келеді. Енді ақындық жол деп жатырсыз, осындай бір жетістіктерге жету үшін, өзіңді осылай қобалжымай сахна алдында ұстау үшін адам бойында қандай қасиеттер болу керек деп ойлайсыз? Меніңше ол біріншіден әрине білімділік. Себебі білімді адам барлық жерде топ жарады. Сонымен қатар екіншіден бұл әрине ақындық өзіндік бір қарапайымдылық болу қажет. Себебі ақынмын деп барлық көтерілген мәселелерді айтып бас көтере беруге де болмайды. Себебі ақынның да бір өзінің шабыты келетін, айтатын бір сөзі де орнында болады. Үшіншіден бұл мен ойымша, яғни білім қажет, жаңағыдай ізденіс. Ізденіс бар жерде барлығы бар меніңше. Көптеген осы болып жатқан жаңалықтардан хабардар болып жүру, осы көріп жатқан мәселелерді көз алдындағы бейнені қағаз бетіне түсіру, бұл ақынның алдына қоятын бірінші талабы. Осы орайда жалпы мен бір сұрақ қойғым келіп отыр. Жалпы енді сіз ағылшын тілі маман есіз, бірақ көбіне ақындықпен де ұштастырып жүрсіз. Ағылшын тілі маманы болу өзіңіздің арманыңыз ба? Әлде арманыңыз негізінде басқа нәрсе болды ма? Басқа маман есі атану болды ма? Иә, негізінен мектеп қабырғасында оқып жүргенде осы ағылшынға деген қызығушылығым болды. Себебі мұғалім өте бір жас маман болатын, білікті. Кейін ағылшын тіліне деген қызығушылығымды жоғалтып алдым. Бірақ та колледж қабырғасына келгеннен кейін осы мамандықты таңдадым. Себебі әрі осыны өрбітуге, дамытуға өзімдік бір мақсатым болды десем де болады. Себебі қазіргі таңда әрине білесіздер, ағылшын тілі бар жерде керек. Бір сұранысқа ие мамандық. Былай айтқанда өлмейтін мамандық, үнемі сұраныста болады, үнемі жұмыста болады. Үнемі осындай өмір сүру процесіне қажет мамандардың бірі болып табылады. Енді жалпы ұстаздық жол деп жатыр, арман деп жатыр. Өзіңіздің бір өмірлік ұстанымыңыз бар ма? Ешқашан берілмейтін, ешқашан адал жаңағы сатпайтын деп айтамыз, адал өзіңіздің ұстанымыңыз. Менің ұстанымым, яғни қандай қиыншылық болса да басымды тік көтеріп, яғни алға қарай тек дами беру, жүре беру, көздеген мақсатыма жете беру болып табылады. Бір бас қиын сәттерде өзіңізді қалай жеңесіз? Шыны керек, ақындарда да болып жатады, мысалға шабыт келмейді деп жатады, шығармашылық кризис деп жатады. Немесе күрмеделікті өмірдегі мынау күйбен тіршілік, оқу бар, білім жаңағы, жұмыс бар, бәрін бірге алып жүру керек. Сондай бір сәттерде шығармашылық кризис деп жатсыз ғой, ондай болып тұрады әрбір ақынның басында. Себебі өз отырған, мысалға жайқалған гүлдің ортасында отырып, сол туралы ғана өлең шығара беру, бұл менің ойымша ақындыққа жатпайды. Себебі шабыт кейде айтпай да келеді, кейде мысалға жұмыс істеп жүрсеңде мысалға кейбір өлең шумақтарын ұйқастырып жіберу мысалға әрқашан ойында тұрады. Ондай нәрсені бірден жазып алу қажет, себебі кейін өзіңе қажетіне жаратасың. Бірақ осындай ақындық кризис кезінде мен өзімді мысалға кітап оқып, мысалға осылай жеңемін. Себебі сөздік байлығымды дамыта берсем, мысалға өзіме жақсы. Себебі жүрген ортамда да, барлық жерде де өзімді жақсы ұстаймын. Себебі мен еркін сөйлей аламын, мысалға. Өлең шумақтарымды осылай жеткізуге де тырысып жүремін. Тамаша, керемет. Жалпы барша қауымға осы ретте кітап оқуға кеңес беретін сияқты. Енді шыны керек,
адам ақылды болу үшін 10 кітап оқу жеткілікті дейді, бірақ сол 10 кітапты табу үшін мыңдаған кітаптарды оқу керек деп. Өзіміз осы бір ұстаздық жолда жүрген еген сіздерге талап қойылады, кәдімгі кітап оқу керек деген сияқты. Бір сүйікті кітаптарыңыз бар шығар, немесе бір осы бір кітаптан көп нәрсе түйдім дейтін бір көрерменге ұсынатын кітабыңыз бар ма? Көбіне негізінде осы айтып өткендей ақын жазушыларымыздың кітаптарының барлығы дерлік өте жақсы жазылған, мән мағынаға толы, сондай бір рухани бір байлық алатын кітаптар өте көп деп айта аламын. Менің ойымша, кез келген адам бұл кітаптың көлеміне немесе оның санына қарамайды. Ұнаған кітабыңды оқып, өзіңді дамыта беруге меніңше болады. Дұрыс айтасыз, жалпы ұнаған кітабыңды оқу деген жақсы айтылған деп ойлаймын, себебі қызық емес кітапты оқығаннан ол иә бір шыны керек болады ғой, оқу керек осы кітап жақсы деп айтқан, бірақ жүрмей жатады иә, бір бес оқисың, түсінбейсің кітапты, қанша қайталап оқысаң да түсінбейсің ғой. Ал өзіне жанына жақындап болса, бірде бір қарасаң да барлығын түсіп кітаптың ішіне кіріп аяғына дейін оқымағанша тыным таппаймыз. Тамаша. Өзіңіз енді қай бір әлемдік классиктарды жақын ба, әлде жаңағы қазақстандық классик ақындар жазушыларды оқисыз ба? Меніңше қазақ әдебиетінің классиктері ретінде осы жаңағы Бұқар Жырау сияқты мысалға жазушылардың кітаптарын оқыған дұрыс, себебі олар жазған кітаптар қаншалықты бір сөздері түсініксіз ауыр болғанымен мағынасы өте зор, себебі онда жазылған барлық ақыл, білім туралы, еңбек туралы осындай қасиеттерді атап өткенімен оның ішінен біздің осы жас ұрпақтың алатын өзіндік бір тәрбиесі меніңше көрініп тұрған сияқты. Тамаша. Енді шын керек қазір 21-ші ғасыр деп жатамыз иә, заманы түлкі болса тазы болып шап, шын керек кітапты оқи беретін жастар көп деп айта алмаймыз, десек те қазіргі таңда кітап оқу трендке еніп келе жатыр иә, бәрі дерлік мысалға бір әлемдік жаңағы жазушылардың кітаптарын оқып жатады, немесе бір жаңа фильмнің сценарий бойынша кітаптар оқып жатады. Өзіңіз ақындыққа жақын екенсе, жалпы мұғалім ұстасыз, бір жазушылық жаңағы проза жазу немесе қарапайым бір әңгімелер жазу иә, болашақ ұстаз болғандықтан мысалға балаларға ақпаратты әңгіме ретінде жеткізу ретінде жазу жоспарда жоқ па, бәлкім қолыңыздан келетін шығар, немесе тәжірибеңізде болды ма? Тәжірибемде болды десе де айтуға болады, себебі осы көптеген тәжірибелерге барып жүргенде мектеп қабырғасында оқушыларға мысалға Абай атамыздың қара сөздерін мысалға ол жас балалар түсінбесе де мен оны қарапайым қара сөзде түсіндіріп бере аламын. Себебі онда жазылған барлық сөздер әрине түсіне беру қиын, бірақ барлығы әрине балалардың оқуға, білімге деген құштарлығын ашу үшін жазылған. Сол бір жаңағы айтады ғой, рерайт деп жатамыз иә, сол бір түсінікті тілде балаларға түсіндіру бағытында жасап отырасыз иә, тамаша, керемет. Былай уақытқа қарасақ, уақыт өз мәресіне таяп қалған сияқты. Енді осы орайда дәл қазір Зарина ханым осы бүгінгі біздің бағдарламамызды тамашалап отырған көрермендерге өзіңіздің таңғы тілегіңізді білдірсеңіз, таңғы көңіл күймен бөліссеңіз және осы орайда достарыңызға, ата аналарыңызға сәлем жолдасаңыз болады. Эфир тізгіні сізде, микрофон сізде. Жалынды сәлем жолдаймын, яғни менің ата-анама, туған туыстарыма, достарыма. Көңілдеріңіз әрқашанда жайдарлы, жүректеріңізден жылу кетпесін, күндеріңіз сәтті өтсін. Тамаша, көп-көп рахмет, иә. Сізге де сәттілік тілейміз. Қай жақтан сіз өзіңіз? Баянауыл ауданы, Мұса Шарман ауданы. Баянауыл ауданына сәлем жолдасаңыз болады. Ата-анаңызға. Ата-анама, Баянауылдық өңірінің барлық тұрғындарына сәлем жолдаймын. Тамаша, біз де Баянауылға жалынды сәлем жолдаймыз. Я құрметті көрермен, осындай сырлы сұхбаттан кейін бізде қазір шағын үзіліс, кейін студиямызға жаңа меймандарымызбен оралатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар.
Ержеттан. Мен кішкентай бөпен бар жүрсан көрсеттен. Жерайды жүр. О, оның аты кім? Оның аты Айсәуле. Кинон ойнатасын ба? Жоқ, ол әлі кішкентай күні бойы ұйықтап жатады. Ал сен оны көтересің бе? Жоқ, анам ұрықтап бермейді. Неге оны көтеруге болмайды? Білмейм. Онда біз оны Дәулет ағадан сұрайық. Ерсултан, қалың қалай? Жақсымын, Дәулет аға. Сізден бір нәрсе сұрайын деген едім. Иә, сұрай ғой. Неге бізге кішкентай балаларды көтеруге болмайды? Ерсултан, сен өзің де әлі кішкентайсың ғой. Біз оларды жылатпай көтереміз, ойнатамыз, күлдіреміз. Иә, оның дұрыс қой, бірақ жаңа туған сәбилерді қарағанда өте абай болу керек. Сондықтан оларға әзірге үлкендердің, яғни ата-аналарының қарағаны дұрыс. Ал сендер келесі ережелерді естеріңде ұстаңдар. Жаңа туған нәрестенің бөлмесін шаң-тозаңнан таза ұстау керек. Ластауға болмайды. Себебі бөпелердің терісі нәзік болады. Оған түрлі микробтар жұғуы мүмкін. Сондықтан кішкентай балалардың бөлмесіне кіріп шығып, сырттан ойыншықтар тасып жүрмеңдер. Кішкентай бөпелерді жалғыз қалдырмау керек. Бесікте төсекте жатқан кезде үнемі қарап жүрген дұрыс. Сәби мазасызданып жыласа, бірден ата-аналарыңа айтуларың керек. Және де бөпені үлкендер рұқсат етпейінше көтеруге, ұйықтап жатқан жерінен қолға алуға болмайды. Сендер абайсызда құлатып алуларың әбден мүмкін. Одан кейін жаңа туған нәресте тек ана сүтімен ғана қоректенеді. Аузына тамақ тығып қоймаңдар. Оған басқа тамақтарды беруге болмайды. Мысық, күшік сияқты үй жануарларын бөпе жатқан бөлмеге кіргізбеңдер. Олар нәрестеге зақым келтіруі мүмкін. Ең бастысы жаңа туған балалардың ұйқысын бұзуға болмайды. Олар көп ұйықтауы керек. Кішкентай балалар ұйықтап жатқанда қатты сөйлеп, секіріп, шулап ойнамаңдар. Сонда бөпеміз үлкен болғанша қасына баруға болмай ма? Барасың ғой әрине, Ерсултан. Егер бөпелеріңді қатты жақсы көріп тұрсаңдар, ол ояу жатқан кезде қолынан ұстауға, иіскеп сүюге болады. Бөпелеріңмен әңгімелесіп, оған ертек айтып беріңдер. Тек ұйықтайтын кезде мазаламасаңдар болды. Кейін кішкентай балалар біраз өскен соң қарап та, ойнатып та үлгересіңдер ғой. Түсінікті. Рахмет, Дәулет аға. Сау бол, Ерсултан. Сау болыңыз. Дәулет аға дұрыс айтады. Біз бөпені оятқан кезде абай болуымыз керекпіз. Иә, айтпақшы, Айсәуле оянатын уақыт та болып қалды. Онда Айсәуле оянған соң оған біз ертегі оқып берейік. Қазір Эмәне анамнан рұқсат сұрайын. Анашым, Айсәуле оянған соң оған ертегі оқып берсек бола ма? Әрине болады. Ал дайындалайық. Қай ертегін оқимыз? Оң, мәрден суреттер күшіктен осыны оқиық. Жәрейді, осыны оқысақ, осыны оқып көрейік. Досының болғаны қандай жақсы. Бірге ойнайсың, бірге жүресің, бірге күлесің. Ал балалар, Дәулет ағаларының кеңесін тағы бір мәрте еске түсірейік. Кішкентай бөпелерді жалғыз қалдырмау керек. Бесікте, төсекте жатқан кезде үнемі қарап жүрген дұрыс. Бөпе мазасызданып жыласа, бірден ата-аналарыңа айтуларың керек. Және де бөпені үлкендер рұқсат етпейінше көтеруге, ұйықтап жатқан жерінен қолға алуға болмайды. Ең бастысы, жаңа туған бөпелердің ұйқысын бұзуға болмайды. Олар көп ұйықтауы керек. Бөпелерің ұйықтап жатқанда қатты сөйлеп, секіріп, шулап ойнамаңдар.
Неғырметті көрермен шағын үзілістен кейін жаңа күн ақпаратты сазы бағдарламасы студияға қайта оралды. Біздің арнаға жаңа қосылған жандар болса, баршыңызға қайырлы таң, жұманың ақтаны сіздерге тек қана жақсылыға келсін деген тілек білдіреміз. Ал бүгінгі біздің тақырып, ізденіс, талап, еңбек, жетістікке жетудің кілті деп аталады. Осы ретте біздің келесі мейманымызда студияға келіп жайғасты. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе, қайырлы күн, қош көрдік. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Қымбатты көрермендер, бүгін бізде екінші қонағымыз Жансая Шәкірова, қол өнер шебері. Мен есімім Шәкірова Жансая. Шақырғандарыңызға рахмет. Мен осы тоқыма саласында 2 жылдан бері айналысып келе жатырмын. Тоқыма саласы бұл менің хоббиім, әрі менің табыс көзім деп айтуға болады. Сол осы қазіргі заманға сай тоқыма өнерін дамытып, қазіргі мысалға күнделікті қолданатын тоқыма бұйымдарын заманға сай үлгісінде тоқып, сатып, айналысып жатқан жайым бар. Құрметті көрермен, осы ретте назар аударсаңыздар болады, біздің студиямызда бұл кәдімгідей тоқыма деп жатырмыз ғой. Біз көз алдымызға тоқыма дегенде не елестейді, мысалға кәдімгідей жүн нәски деп жатамыз, немесе бір шұлықтар, шарф деп жатамыз. Бірақ осындай бір ерекше тәсілмен жасалынған аяқ киім, кәдімгідей бұл қол... Міне, киіңіз. Шынымен, егер анықтап қарасақ, біз басында ең алғашында көрген кезде, шынымен де тоқисыз ба деп сұрақ қойдық. Иә, шын құрметті көрермен, кәдімгі табаны бар, былайша айтқанда, кәдімгі тоқыма жіптермен тоқыған. Енді осының техникасы жайында айтып өтсеңіз, мысалға енді... Дәл осы күне бірінші тоқталып өтейік, мысалға жібі қаттылау болу керек шығар. Жалпы бұл жіптерді қайдан аласыздар? Мен бұл тоқыма жіптерін Алматы қаласынан алдырамын, қазіргі таңда. Бұл жібек жіп деп аталады, и мынау гелви табан. Осыны мен тоқым кәдімгі жазға арналған, аяқты терлетпейді, әрі сәнді тоқыма өнері. Бұны қай жерден үйрендіңіз, себебі шыны керек? Бұны кәдімгі заводтан шыққан сияқты, кәдімгі өте сирек кездесетін тоқыма әдісі деп айтуға болатын шығар. Себебі шынымен де бүгін алғаш рет көріп отырмын тоқыма мен аяқ киім тоқығанды. Негізі көбінесе тоқыма өнері десе, ол артта қалып кеткен, әжелер айналысатын, солай ойлайды көбінесе. Бұл қазір заманға сай тоқыма өнері, қалай айтсам, бұл тоқыма өнерінде... Заманның ұрғағында мұнда дамып кетті, шынегері бізде таң қалып тұрмыз. Енді осы бір аяқ киімдердің қалай күтуға жет, бұл қарапайым жаңағы шөткімен жоға берсек болады ма? Арнайы күтім түрін қажет етеді ма? Жоқ, күтім болғанда кәдімгідей стиральный машинаға да жоға болады, 30 градус температурада жоып кие берсеңіздер болады. Керемет. Мен енді құрметті көрермен, назар аударсаңыздар, жазға да арналған, жабық түрлерде. Мысалға, осы ретте жаңағы табан деп жатырмыз ғой, силиконды табан деп қалыңыз, өзіңіз. Түрлі жаңағы көлемдері бар екен. Мысалға, мұнан қарайтын болсақ, кешірім сұрайым, иә. Міне, құрметті көрермен, бұның табаны бізде сәл қалынырақ, мысалға, иә. Иә, тіпті қатты деп айтуға болады. Кигілері келетін, иә, жандар болса. Ұзақ кейіс беретін, иә. Ұзақ кейіс береді. Мысалға, мынаны бір сөгіліп кетсе, сізге қайта барып жағатып алуға болады ма? Болады. Бірақ бұл өте төзімді жіп, төзімді табан, кәдімгі сыртқа киюге арналған, ол сөтіліп кетпейді, ұзақ кие беруге болады, жуып, қолданып кие беруге. Құрметті көрермен, айта өту керек, мысалға енді табан мен мына жақты көбінесе жабыстырып жатады ғой. Жаңа клей деп жатамыз, ашылып қалады деп жатамыз, желім деп жатамыз. Бірақ бұл жерде кәдімгідей мүлдем желім жоқ, кәдімгі тоқылған, мына жерде арнайы кестер бар екен. Шынымен де өте ерекше сапалы дүние деп ойлаймын. Өзіңіз күнделікті өмірде осындай бір аяқ киімдерді қолданасыз? Қолданамын, иә. Мен өзім жұбайыма да тоқып берген, жұмысқа күнделікті өмірде киеді, қыздарым сабаққа киеді, өзім де қолданып киемін. Тамаша. Жалпы осы орайда мысалы мына аяқ киімдердің әрқайсысының өзіндік бір дизайны бар деп айтуға болады, иә. Шынымен де тіпті әр аяқ киімнің өзіндік сыртындағы оюлары, ою өрнек ретінде тоқылған түрлері де бар екен. Осыған дизайнды өзіңіз қайдан аласыз? Мен көбінесе, мен жалпы Түркістан облысынан қоныс аударып келгенмін ошаққа, бір жылдай уақыт болады. Сол жақта мен курсқа қатысқам. Осы тоқыма өнерін үйрететін, өзім қызығушылығыммен, ынтаммен барып, бір 2 ай қатыстым, одан кейін уже қазір ютуб бар дегендей, содан өзімнің фантазиямды қосып дегендей солай тоқып шығамын. Біліктілігіңізді арттырып отырасыз, әртүрлі бағытта.
Тамаша, енді осы бір ойу жаңа айтып жатыр, тоқудың түрлері, әртүрлі техника мен тоқу әдістері. Осы бір аяқ киім дайындау үшін қанша уақыт кетеді? Бір аяқ киім дайындау үшін мен мысалы бір кроссовканы 3-4 күнде тоқып бітемін. Парын. Сол алдын ала тапсырысты жаңа Instagram парақшадан алып, алдын ала 30%-ын алып, содан кейін тоқып 3-4 күннің ішінде клиентке өткізіп беруге тырысам. Жалпы осы орайда сұрағым келіп тұр. Өнер әрқашан да өзіндік бір шыңдалатын орны болады. Ол әрине байқаулар, түрлі көрмелер. Сонда бір көрмелердің біріне қатысып көрдіңіз бе? Иә, мен осы Павлодар облысынан келгеніме бір жылдай уақыт болып жатыр. Кітапханаларда көрме болады, сосын ұлттық мерекелерде жаңа саябақтарда көрмелер болады. Сонда көрмелерге қатысып тұрам, мені шақырып тұрады. Одан кейін Алла қаласа, қазір үкіметтің қолдап жатқан жастарды жаңағы грант, бизнес бастау грант жобасы соған қатысып жатырмын. Алла қаласа, осы тоқыма өнеркәсібін ашу мақсатында сол жобаға қатысып жатырмын, Алла қаласа. Жалпы қазіргі таңда өзіңіз жалғыз жұмыс жасайсыз, иә? Қазіргі өзім, иә. Жалпы сізге осы орайда осы тоқыма өнерін үйренгісі келетін адамдар келіп тұрады ма? Шәкірт? Аха, иә. Немесе шәкірттеріңіз бар ма? Менде қазірше шәкірт жоқ, енді бірақ мақсат ойда бар, алды үйретіңізші деген қыз келіншектер бар, соларға мастер-класс өткізу офлайн түрде ойда мақсат бар. Жалпы бір қызығушылантатын шығар, иә, себебі өте ерекше. Осы ретте тағы да бір көрермен сіздерге көрсетіп өтейін. Мысалға мына шапка деп айтамыз, иә, бас киім. Былай қарағанда кәдімгідей дүкеннен шыққан, заводтан шыққан бас киімнен мүлдем айырмашылығы жоқ, иә. Мына жерде жаңағы этикетка деп жатамыз ғой, оның өзі кәдімгідей жасалған. Өзімнің жауапкершілікпен қарайды екенсіз, иә, әрбір затқа. Себебі көбінесе қолданылған заттарда ешқандай бір жаңағы артық заттар болмайды ғой. Өте ерекше. Әрбір деталін ол жаңағы өзімнің Instagram парақшамды қойып, өзім Ерканы солай өзім жасатқам. Тамаша. Кәдімгідей. Ешбір өкінбейсіздер, мысалға жұмсақ, жылы, сәндік жағынан да өте кәдімгідей сапалы дүние деп айта аламыз. Осындай бір шапканы жасау үшін қанша уақыт кетеді? Жалпы сұраныс қалай қазіргі таңда? Сұраныс Аллаға шүкір жақсы. Instagram парақшалар арқылы келеді көбінесе маған. Содан көріп тапсырыс береді. Алған клиенттерден ешқандай жалпы ондай болып жатқан жоқ. Өте қуанышты барлық алғандар. Сол таныстарымның таныстары деген сияқты тапсырыс береді. Соның тапсырысты солай қабылдаймын. Керемет. Осы орайда жалпы осы тоқыма өнеріне тағы бір жаңадан леп қойғыңыз келетін болашақта бір идеяңыз бар ма? Алла қаласа, менің алға қойған жоспарым, жаңа грантқа қатысып жатырмын дедім, содан ұтып кетемін деген ниетім бар. Алла қаласа, нық сенімді қатысып жатырмын. Содан өткен жағдайда мен өз магазинімді, дүкенімді ашқым келеді. Сол Ақсу қаласынан ашқым келеді, Алла қаласа. Осындай өз брендімді қалыптастырып, қолөнер жан деп істеп жатырмын. Веркалар соны өз брендіме айналдырып, халыққа қолжетімді бағада, заманға сай үлгіде тоқып, сондай магазин ашу, дүкен ашу мақсатым бар, Алла қаласа. Жоспарда бар, иә, тамаша, керемет. Енді өзіңіз жайында айтып өтсеңіз, иә, толық ақпарат. Жаңа ғана Түркістан облысынан келіп, бір жыл болды деп қалдыңыз, иә. Енді Павлодар қаласында да ақырындап кәсібіңіз жүріп жатыр екен. Осындай бір ерекше кәсіпкерлікке себепкер болған бір жайттар болған шығар өміріңізде. Жалпы өзіңіз жайында ақпаратын білсеңіз. Мен өзім 4 баланың анасымын, көп бала анамын, иә. Осы бағдарлама бойынша оңтүстіктен солтүстікке бағдарламасы бойынша келдім. Осы тоқыма саласын дамыту мақсатында айналысып жатырмын енді. Сол. Тамаша. Қазіргі таңда балаларыңыздан осындай бір тоқып жүрген, сізге көмек қолын созатын жандар бар ма? Үлкен қызым 3-ші сыныпты бітірді. Сол қызығушылығы бар. Енді кішкене кружокта ұстап, солай үйретіп жатырмын үйде. Сол. Осындай бір тоқу өнері шыны керек, бұл кәдімгі көздің майын тамызып отырып жасайтын нәрсе ғой. Үлкен бір шыдамдылықты қажет ететін жұмыс деп айтуға болады, сөз үшін керек. Оның үстіне кәдімгідей бір тұтынушыға ұсынғандықтан бұл кәдімгі сапалы өнім болу талап етеді, иә. Жалпы өзіңіз шаршамайсыз ба? Қалай осы бір тігінші, тоқушы болу үшін, иә, тоқу шебері болу үшін адам бойында қандай бір қасиеттер болу қажет? Ең бірінші өзіңіз айтқандай шыдамдылық, одан кейін ынта болу керек.
анта болса, мен өзім осы тоқыманы тоқып жатқанда мен шаршамайын. Наоборот, демалам, қызығамын. Солай әдемі дүние шыққан сайын тоқуға ынтам арта түседі десем болады. Тамаша. Енді осы орайда да қазір біздің бүгінгі қонағымыз Жансая ханым өзінің құралдарымен келген екен эфирімізге. Осы орайда дәл қазір осы тікелей эфирімізде тоқып, қалай тоқуды бастау керек, сол туралы көрсетіп өтсеңіз, қалай қарайсыз? Енді мынау дайын табан менде. Осы отырсам ба? Иә, отыр. Дайын табан, анау жаңа айтқан жібек жібім. Осылай орап сөйтіп дайындап аламын. Осыны арнайы тесіктері, тоқуға арналған тесіктері бар. Осыдан өкше жағынан бірінші бастап, табаны былай алынады. Осыны алып, жуатын кезде осылай жуа беруге болады. Осылай кәдімгі кроссовканың табаны кәдімгі. Әрбір неге осындай крючок, осыны тығып, осы жерге обвязка жасаймыз ең бірінші. Жалпы осы орайда сіз жұмысыңызды жалғастыра беріңіз, алғашқа бастағаннан кейін сұхбат жалғастырамыз. Үмітжан, саған сұрақ, өзің тоқумен айналысасың ба? Көбінде қыз балаларға қызық болып келеді ғой. Шыны керек, мен қарапайым тоқуды білемін, анам үйреткен, күршекті алып жасайтын алғашқы қадамы бар ғой. Соны тек ұзағынан ұзақ қана тоқу білемін, ары қарай жаңағы түрлі жаңағы өрнектер деп жатамыз ғой, ондайларды тоқи алмаймын. Табанды да шығара алмаймын, анам үйреткен, бірақ шығара алмай табанды. Әйтеуір база деп айтады ғой, ілмекті іліп ала аламын. Басында ең басында қалай бастау қажет екенін білемін, бірақ әрмен қартай дамытқан жоқпын. Мектепте де технология дейтін түрлі сабақтар болатын, әйтеуір үйретті, бірақ кәдімгідей кәсіби деңгейде оны бір уақытымды арнап жасаған емеспін. Меніңше бұған үлкен шыдамдылық керек, немесе бір шынымен де махаббат керек деп ойлаймын. Енді осы ретте сізден де сұрағым келіп тұр, Жансая ханым, махаббат деп жатырмыз ғой. Әр адам өз бір жасаған ісін махаббатпен, сүйіспеншілікпен жасау керек, иә? Өзіңізде осындай бір сезімдер бола ма? Иә, менің әр тоққан затым махаббатпен жасалады өзім. Әр әдемі узор, не дейді, узор дейді ғой, сол шыққан сайын уже мен тоқуға деген ынтам күшейіп, тез бітуге, келесісін тоқуға, басқа узор ойлап табуға солай тырсам. Жалпы осы узор деп жатырмыз ғой, өрнектер. Өрнектің неше түрі бар? Неше түрін жасауға болады? Өрнектің түрі өте көп. Енді өз ойдан, енді YouTube-тан қарап, өзіңнің фантазияңды қосып, енді түрі көп енді. Солай ойластыра берсеңіз, әртүрлі узор, әртүрлі өрнек деп жатырмыз ғой, сол шыға береді. Шыға береді, иә. Тамаша. Енді осы процесті айтып өтсеңіз, біз қазір не жасап жатырмыз және бұл болашақта бұдан не шығады? Мысалға, біз кроссовка, или макаси деген сияқты, жалпы сыртқа киетін аяқ киім шығады. Осылай мына обвязкасын жасап шығамыз ең бірінші. Одан кейін 3-4 мәрте айналдырып шығамыз, биіктік үшін көтеріп, одан соң осылай өкшесі тоқылады. Сосын алды, екі жаны, сосын баулығы, тілі, солай кәдімгі аяқ киім шығады. 3-4 күннің ішінде дайын болады. Ең жылдам жасаған жұмысыңыз неше күнге созылды? Менің ең жылдам тоққаным мынау қыстық қалпақ. Оны 3-4 сағаттың ішінде уже тоқып қоямын. Тамаша, керемет. 3-4 сағатта тоқу деген? 3-4 сағатта тоқып қоямын. Өйткені қалың жіп ол, қалпағымыз қалың жіп, сондықтан тез тоқылады. Жаңағы жіп қалың болғандықтан көп жұмысты талап етпейді, иә? Үлкен крючок, үлкен жіп. Ал енді керісінше ең ұзаққа созылған жұмысыңыз неше күнге созылды? Өзіңізге бір қиын болған, бір үлкендеу болды? Ең бірінші тоққан кроссовкам, ол енді сатылып кетті, өтіп кетті. Соны ұзақ ойланып, сөйтіп, енді практика болды маған, сөйтіп, қайтып, тоқып. Бір апта, екі апта бірінші үйренген кезде солай тоқып шықтым. Дәкен өш қолымда үйренді, солай тоқып. Екі апта деген кәдімдей уақыт қой, мысалға ойламызшы, иә? Мысалға 5 сағат отырасың, әлі біткен жоқ деген. Сол бір сәтте бір қоя салайшы деген сәттер болмады ма? Ондай болмады, өйткені өзім қызығып, осыны қалайда тоқып шығамын, осы кроссовканы менде де тоқимын, өзіме де тоқып алғанмын, солай киемін күнделікті өмірде. Осы бір ізденіс, талпыныс деп жатырмыз ғой бүгінгі тақырыпта да, иә? Сол бір ниеттің арқасында осындай бір жетістікке жетіп, қазіргі таңда кәсіп ретінде көріп жатыр. Құрметті көрермен, сіздерге де біздің сұхбат қызық болып жатыр деген ойдамыз. Егер сіздердің сұрақ сауалдарыңыз болса, біздің арнаға хабарлассаңыздар болады. Енді туысқандарының барлығы алып жатыр деп жатырсыз ғой. Қазіргі таңда осындай бір өнімдердің ішінде қайсына сұраныс көп? Ең бірінші қалпақ
қыста қалпақтың и бұны комплект шығарым, сынуды мен деген сияқты. Декандей, шарп деген де? Иә, шарп сынуды мен, и қолғап мен комплект шығарым. Сол өтеді, одан кейін сезонға байланысты, одан кейін домашний тапчикалар тұрған қалың үйге киетін сүйретпе тапчикалар жақсы өтеді, одан кейін кроссовка қазіргі таңда жақсы өтеді. Жалпы бас киім деп жатырмыз, қыс мезгілінде өзіңіз ұстайсыз ба сол бас киімді? Иә, өзім міндетті түрде сумка тоқимын, сумканы да өзім күнделікті өмірде ұстаймын. Керемет. Аяқ киімді де, қалпақты да, балаларыма мынандай табаны мынандай да жылы су өткізбейді, осыны да балаларыма үйде де кигізіп қоямын. Байпақ деп айтады. Тамаша, керемет. Сіз жалғастыра берсеңіз, иә. Енді мынау сіздің процесіңізде мысалға ақ табанды, иә, ақ жіппен тоқып жатқаныңызға қарағанда, қазір шыны керек ақ аяқ киімдер сәнде деп айтсақ болады ма? Бұл кез келген киіммен үйлесе бергендіктен сұраныңыз ақ аяқ киімдер. Десек те, бұл ақ жіп жуғанда ешқандай сыр бермейді, иә? Жоқ, сыр бермейді. Кәдімгі сыра неге? Кәдімгі жуып алып кие беруге болады. Тамаша. Өте төзімді сондай жіп. Мысалға осы аяқ киімдерге бір әшекейлер жалғап сұраныс бола ма сондай? Болады. Негізі көп адам мына жылтыр сыртқа келген соң қалай бермейді, бірақ моншақ қосып, сылтырақ қосып тоқуға болады. Тамаша, керемет. Неше құрметті көрермен, бізде қазір сәл шағын үзіліс болсын, кейін студиямызға келіп сұхбатымызды әрі қартай жалғастыратын боламыз. Сені көріп есім кетті, өмірімді өзгерді. Өміріме керек емес сенің басқа өзгенді. Жүрегіңнен бір орын бір таныш алсын жүрегім. Күлдей сезім бір жүректе бірін жарар кез келді. Жүрегіңнен бір орын бір бір орын бір бос болса мекендейін сол орынды тағдыр бізді қосқанша. Өмірімнен бір орын бір бір орын бір бол өмір. Екеумізге құшақ жаяр күнді күтіп тосқанша. Сен жұмбақсың мен ғашықпын менің сырым белгілі. Жауабында қымбат маған әндігі. Жүрегіңнен бір орын бір мәңгілікке өтінім. Бір жүректе өмір сүру қос жүректің ерлігі. Жүрегіңнен бір орын бір бір орын бір бос болса мекендейін сол орынды тағдыр бізді қосқанша. Өміріңнен бір орын бір бір орын бір бол өмір. Екеумізге құшақ жаяр күнді күтіп тосқанша.
Данияр Дәуренұлы дәл қазіргі уақытта ғылыми жобамен айналысуда. Оңбаған қырсық кеудесінен нан піскен адам ол. Сен не ұтып тұрсың? Сіз біздің университетте бұдан былай жұмыс істемейсіз. Оқу жылы аяқталғанша мінекей ауылға барып жұмыс істеңіз. Мақсат, сен өлкесің бұл па? Мен бұны өлтірем, мен мойнынан кілт еткізем де мен бұны. Әй, бай! Бақбергенов Данияр Дәуренұлы. Басым бос, жоғары математика ғылымын, доктормын, профессор. Жайғана Аяна. Аяна, мен кедем, мен сен айттым ба? Кел, бәсе сезімге деп. Яқын батты көрермен арнамызға жаңа ғана қосылған көрермендеріміз болса, бұл жаңа күн бағдарламасы. Біз өз жұмысымызды жалғастырамыз. Тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Эфир нөмірі 33-90-35. Таңғы көңілкелеріңізбен, таңғы пікірлеріңізбен бөлісуге болады. Бүгінгі сұхбатымызды одан әрмен жалғастырайық. Құрметті көрермен, біздің студиямызда дәл осындай сөмкелерді, сонымен қатар түрлі аяқ киімдерді тоқитын, шынымен де кәдімгідей тоқитын жанмен сұхбат құрудамыз, Жансая ханым, иә. Тікелей эфир барысында, жалпы тоқу барысында көрсетуде ешқандай бұл дүкеннен алынған нәрсе емес, бұлай дәлел ретінде де болсын деп, иә. Шыны керек, енді Жансая ханым, өзіңіз айтып өтсеңіз, осы бір бағыттан бөлек басқа бір бағытқа кету, енді екі жыл болды деп қалдыңыз қой, жоспарда жоқ па? Жоспарда жоқ. Тігін деп жатамыз, иә? Тігін саласын қатты қызықпаймын, осы тоқыма. Басқа салаға кету ойда жоқ. Керісінше осы саланы үлкен көлемде дамытып, осы аяқ киімдердің басқаша түрлерін, басқаша өрнек деп жатыр ба, өрнектерін солай дамытқым келеді, өз брендімді ашқым келеді, Алла қаласа. Тамаша, керемет. Осы орайда жалпы тігін өнермен қатар тағы бір қызығушылықтарыңыз бар ма? Хобби деп жатамыз ғой қазіргі уақытта. Тек қана хобби осы тоқыма менде. Хобби әрі табыс көзі деп айталам. Керемет. Тамаша. Шыны керек, әйел адам бір қолымен бесікті тербетсе, бір қолымен әлемді тербетеді деп жатамыз, иә. Сол бір алға қойған кәсібіңіз ашылуыңызға тілектеспіз. Енді осы ретте біз тамашалап отқан ас үй ханшайымдар деп жатамыз, иә. Қыз келіншектер болса, иә, осындай бір мастер-классты өтіп алып, қалай жаңағы кәсіп бастауға болады, жалпы өз тарапыңыздан қандай ақыл кеңес берсе, көбісі мысалға қорқып жатады бір кәсіп бастауға, иә, оны сатуға қорқып жатады, бір қорқыныштар болады. Өзіңізде сондай бір сәт болды ма? Ол бір қорқынышты қалай жеңдіңіз? Қорқыныш болды баста, мен бұны тоқи аламын ба? Баста өзіңіз айтпақшы, жаңағы кішкене менде сол кішірек зат қана тіке тоқу, сондай бұндай узор тоқып көрмеген кезде тоқи аламын ба мен бұл кроссовканы, қолымнан келе ма деген қорқыныш болды, бірақ менің қызығушылығым болғандықтан, ынтам болғандықтан алып кеттім. Ал бұл тоқымаға қызығатын қыз келіншектер болса, маған үйретіңізші деп жатқандар бар, болса ешқандай қорқудың керегі жоқ. Ең басты ынта болу керек. Сондықтан ынта болса тез үйреніп тоқып кетуге болады. Сосын сатып алатын адам әр заттың өз егесі болады. Көріп тұрғандарыңыздай кәдімгі дүкеннен алған сияқты адамдар қызығушылықпен алып жатады. Жақсы, керемет. Дұрыс айтасыз, иә, осы ретте байтұрсын саған сауал қойғым келіп тұр. Күнделікті өмірде дәл осындай мысалға қолында киге киетін, иә, тапочка деп жатамыз ғой, иә, аяқ киім. Осындай бір кроссовкаларды киер ме едің? Егер мүмкіндік болса, әрине. Ең бастысы бұнда табиғилығы. Шынымен де, иә, бұл табиғи өнім болып табылады. Мысалы тоқылған өнер, мен негізінде мысалы бала кезімнен де айтсам, анамның қолдан тоқып берген заттарын киген жақсы көретінмін. Тамаша, сенің анаң да тоқиды? Тоқиды, иә. Енді осындай кең көлемде аяқ киім деп тоқи бермейді, бірақ көбіне мысалы шұлық деп жатамыз, иә, сондай нәрселерді тоқығанды жақсы көреді, тоқып дайындап береді әр қыс сайын. Тамаша, керемет. Енді шыны керек, біз шұлық деп жатамыз, қарапайым өмірде біз солай үйреніп қалғанбыз, иә, өзіңіз айтып жатыңыз, барлығы мысалға әжелер сол тоқиды деп жатады деп. Енді осы бір шұлықтың да түрлі тоқу әдістері бар шығар, иә. Өзіңіздің жаңағы коллекцияңыз деп айтайықшы, туындыларыңыздың ішінде бір ерекше шұлықтар бар ма? Шұлық дегенде, мысалға балалардың аяқ жылы үшін, қысты күні жылы жүру үшін шұлық кигіземіз. Ол көбінесе жаңағыдай жіп болғандықтан ұзаққа бармай жыртылып қалуы мүмкін. Сол үшін мен осы
пинетки деп айтылады, етікше ма? Соны осыны көрсетеді. Иә, осы етікшені, осы дайын табанға тоқуды жөн көрдім. Өйткені бұл төзімді өте, су өткізбейді, іш жағы кәдімгі киіз бар ғой, киізден үш қабатты жасалған. Бұл жалпы айтқанда балаларға үйдің ішінде киюге болады. Үйдің ішінде бұл үйге арналған, талға арналған, үйге арналған. Бұны киет, аяғы жылы жүреді, әрі қызықты, аяғынан түсіп қалмайды, байлап қоям, бауы бар деген сияқты. Осыны ерекше деп айталам, балаларға арналған. Бізде Жансая ханымның коллекциясында жалпы балаға да, үлкенге де, жас кәріге де түрлі өнімдер бар екен. Осы ретте мысалға размер деп жатамыз, көлем мысалға баланың ересек адаммен айырмашылықтар болады. Өзіңіз бір жаңағы размерлері бар ма, мысалға айтады, мысалы 5 жастағы қызым маған бас киім тігіп беріңіз. Оның жаңағы көлемін, размерін қалай біліп жатасыз? Бас өлшемін өлшейміз ең бірінші. Бас өлшемін өлшеп, сол өлшем бойынша тоқылады. Ал аяқ киімдерге келетін болсақ, кәдімгі размер, 35-ті түкендегі размер, размерге жүреді. Бұл ешқандай маламерка табан емес. Кәдімгі 35 болса, 35-ші размерге тура келеді. Тамаша. Керемет. Енді мынау жерде де тағы бір заттар бар екен, сол жайында да айтып өтсеңіз, мысалға қазір құрметті көрермен. Сәнді деп жатырмыз ғой. Шыны керек, шебердің затына саудаласпайды деп айтады, иә. Шебердің бұл қолдан жасалған дүние болғандықтан ол бағалануға қажет. Өзіңізде мысалға осындай бір бұйымдарыңыз, иә, мысалға мынау қыз балаларға арналған берет деп жатамыз, иә, сәнді. Ал мынау түсінігімше касынка. Касынка. Басқа орауға арналған. Бір өтініш бар кішкентай. Ер бала болған соң ба түсінбеймін, касынка деген не? Қай жерге кетті? Иә. Бұл басқа арналған, мына қыздар басында орамалша, иә. Күн басына күн түспеу үшін сәнділік мақсатта, иә. Жалпы керемет. Осындай бір көлемділердің балаларға арналған, иә, түсінігімше мынау. Ересектерге арналған түрлері бар ма? Иә, ол касынка ғой, қазір бас балаларға арналған. Осыны үлкен көлемде үлкейтіп, сосын шашақ қойып кәдімгідей орама үлкен иыққа жабатын апаларға деген сияқты тоқуға болады үлкен көлемде. Мысалға жаңа иыққа жабады деп қалдыңыз, иә, шыны керек иыққа жабады дегенде бірден ойыма мысалға шарфтарды иыққа жауып жатады ғой кәдімгідей жылы, мысалға суықтан қорғану мақсатында. Өзіңізде осындай бір көлемдірек мысалға, иә, кардиган деп жатамыз, тәжірибеңізде болды ма, тоқып сұраңыз немесе? Мен кішкене балаларға жилетка сондай тоқимын, кәдімгі өкпе қысып тұрады, қысты күні киетін. Сосын мен ер адамдарға жазды күні жаңағы не дейді, тақия. Солай тоқимын қазіргі таңда, бастап жатырмын. Өзімнің әкеме тақия тоқып бастадым, алла қаласа. Сосын ойда бар осыдан үлкен қылып анама жаңағыдай қысқа деп сондай тоқу ойымда бар, алла қаласа. Тамаша, керемет, иә. Мысалға тек қана қыздарға ғана емес, ерлерге де арналған. Ерлерге арналған кроссовканы алдымызда тұрған, иә, өз жолдасыма тоқып берген, ол да күнделікті өмірде киіп жүреді. Тамаша, керемет. Жалпы айтқанда алдағы уақытта осындай керемет тоқыма өнеріне қазақтың ою өрнегін қосу ойда бар ма? Ойда бар, иә, ойда бар. Ол қазақтың ою өрнегін кәдімгідей кестелейміз ғой, кәдімгі солай кестелеп тоқып солай да шығаратын ойда бар, алла қаласа. Тамаша, керемет, иә. Шыны керек, әртүрлі бағытта жұмыс жасап жатқаныңызды көріп жатырмыз, иә. Міне, тоқып та көрсетіп жатырсыз. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Енді бізді тамашалап тұрған қыз келіншектер қауымына өзіңіз 4 баланың анасы ретінде, осындай бір кәсіп жасап отқан маман ретінде қандай кеңес бересіз? Ештеңеден қорықпау керек. Сол кәсіпті өзінің қызығушылығы бар кәсіпті бастау керек. Тоқыма саласы болса да ешқандай қорықпай бастай беруге кеңес беремін. Жалпы қазір біздің бағдарлама арқылы өзіңіздің достарыңызға, эфир арқылы сәлем жолдауыңызға болады. Сөз кезегі сізде. Шақырғандарыңызға рахмет бірінші. Көріп отқан көрермендерге қайырлы күн дегім келеді. Осы орайда мен Түркістан облысындағы туысқандарыма, ата-анама, бауырларыма, достарыма сәлем жолдағым келеді. Құрметті көрермен, жалпы еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей дейді ғой. Осы ретте еңбектің нәтижесінде, ізденістің нәтижесінде жеңіске жеткен жаңағының Жансая ханыммен сұхбат құрдық. Алдағы уақытта да сіздердің ойларыңызда болса, қолдарыңызға екі қолға бір күрек табылады деп жатамыз ғой. Өздеріңіз ойлап жүрген, өзіңізге жақын салада, өзіңіздегі бақ сынап, өзіңізді қолға алып жасап көрсеңіздер болады. Сондай бір кішкентай ғана жұмыстың нәтижесінде үлкен бір жетістіктерге жетуге болатынына осы бір Жансая ханым куәгер, дәлел деп айта аламыз. Осы ретте біздің қазір
экран алдына барша біздің сүйікті білдіршіндерімізді шақырсаңыздар болады. Қазіргі таңда барлығы дерлік теледидар тамашалап отқан болар, себебі жазғы демалыс басталды. Иә, шынымен де. Қымбатты достар, қымбатты көрермендер, дәл қазір балаларға арналған балаларға базарлық айдары бізбен бірге болыңыздар. Алда мульт топтама. 6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Мен тыңшылардың бастығымын. Әрине мен мұқтымын. Сен көбінесе бұйрық беріп қана отырасың, өзіңді қалай мұқтымын дейсің? Мен өз ісімнің шебері болған соң басшымын. Бой десе бойым бар. Ұршық еттерімді қара. Оған қоса тез ойланып, жылдам шешім қабылдай аламын. Балақайдың анасы теледидардың пультын таба алмай жүргелі бірнеше күн болды. Егер ең мықты тыңшы екенің рас болса, ешкімнің көзіне түспей, пультты тауып ал. Сонда ғана сенің күшті екеніңді мойындаймын. Ой, сол да сөз болып па. Жердің түбіне түсіп кетсе де тауып аламын. Алдымен қызанақтан үйдегі жағдай қалай боп жатқанын сұрап алайық. Оның несін сұрайсың? Бірден бара бермейсің бе? Жарайды, онда мен кеттім. Онда не істеп жүрсің? Мені ешкім көріп қоймасын. Бері жаныма кел, құлағыма айтамын. Олай болса, сен мұна үстелдің астына жасырына тұр. Менің керемет жоспарым бар. Бәрі дұрыс па? Бірдеңені уайымдап тұрған секілдісің ғой. Ашық, жай, мен таза ауа жұтайын деп. Өзің не істеп жүрсің? Келгеніңді байқамай қалдым. Мен де сол, таза ауа мен тыныстайын деп шыққам. Бүгін істейтін жұмысың жоқ. Әбден ішің пысқан ғой дейін. Айтпақшы, қиярды көрмедің бе? О, бағанадан бері соны іздеп жүредім негізі. Жоқ, көрмедім. Жарайды, онда мен кеттім. Егер көрсең, оған іздеп жүргенімді айта салшы, е? Қияр, шыға бер, мен ғой. Қайда жоғалып кеттің? Маған жоспарыңды айтасың ба? Робка неге барып келдім. Түрін көрсен ғой. Менің осында екенімді айтып қоймадың ба? Қайда кетті екен? Бағана ол пультты жердің түбінен болсын тауып алам деп еді. Қайдан іздесем екен? Бұл жерде де жоқ. Тезірек қызанақ қайтпасам, жағдай ұшығып кетуі мүмкін. Енді не істейм? Әй, ақымағымай, ал енді өзің барып көмектес. Жақсы, ендеше мен кеттім.
тіремісің? Тезірек шығы енді. Сонымен кім мұқты екен? Мен сенің кесіріңнен ұңғайсыз жағдайға тап болдым. Өтірікші! Сабырға келенді. Біз бәрін алдын ала ойластырдық. Мұндай жағдай әр қайсымыздың басымызда болу мүмкін. Біз жалғыз жүрсек еш қашан мұқты болмаймыз. Біздің күшіміз бірлікте. Өзім білемге салып қателік жасамайық. Ал қиярдың басшы болып жүргені, ол кез келген мәселені ақыл мен шешет. Кешіріңдер, мен де өз ісіме өкініп тұрмын. Енді қайталамаймын. Біз біріксек қана мықты боламыз. Аха. Әне, дабыл қағылды. Балалар сені іздеп жылап жатыр. Енді оларды жұбату үшін бір нәрсе ойлап табыңдар. Жақсы, бұнда қияр жүр. Екеулеп мәселені шешейік. Қымбатты көрермендер, аймақтың басты арнасында жаңа күн бағдарламасы. Біз өз жұмысымызды жалғастырамыз және тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Эфир нөмірі 33-90-35. Бізге қоңырау шалып, таңғы пікірлеріңізбен, таңғы көңіл күйлеріңізбен бөлісуге болады. Я құрметті көрермен, жалпы енді бүгінгі тақырыпты талпыныс, ізденіс, еңбек, жетістікке жетер жол деп жатырмыз ғой. Осы ретте жетістікке жетудің жолы ол топ алдында табжылмай дұрыс сөйлеу, топ алдында сөз бастау болып табылады. Yeah. Осы ретте сөз алдында міркілместен сөз сөйлеу бағытында бізде арнайы дайындалған сюжет бар. Ораторлық өнер деп жатамыз, е? Сөз шебері деп жатамыз. Ендеше құрметті көрермен, сол бір толық сюжетті бірге тамашалайық, кейін студиямызға қайта оралатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Өз ойыңызды жинақтап айта алмау, паразит сөздерді қосып сөйлеу. Бұл жағдайлар сізге таныс па? Адамның сөйлеу мәнері ол жайлы көп нәрсе айта алады. Ал егер басқалардың алдында беделді де ақылды көрінгіңіз келсе, сөйлеу мәнеріңізді түзеңіз. Бір жақсы жаттығу бар. Үй тұрмысындағы бір затты алыңыз. Мысалы, табақ. Және 5 минут ішінде сол табақты әдеби тілде сипаттап беріңіз. Бастапқыда біраз қиындау болады, бірақ әр жаттығу сайын жеңілдей түседі. Біртіндеп жаттығу уақытын созып, тақырыпты да ауқымды етуге тырысыңыз. Бұл жаттығулар уақыт өте келе дұрыс сөздерді таңдап сөйлеуге және 1 сағат бойы бір табақ жайлы сөздерді қайталамай сипаттап бере алатындай жағдайға жеткізеді. Сөздеріңізден енді жаңағы деген сияқты паразит сөздерді алып тастаңыз. Әңгіме барысында қатты эмоция білдірмеңіз. Қарапайым сөздерді пайдалануға тырысыңыз. Және асықпаңыз. Сөйлеу мәнеріңіздің қарқынына мән беріңіз. Бір сарынды сөйлеуден қарсыласыңыздың іші пысып кетуі мүмкін. Кей уақытта кідіріп, кей жерінде эмоцияңызды білдіріңіз. Бірақ қатты емес. Әңгімелесу барысында түрлі метафоралар мен салыстырмаларды, мақал-мәтелдерді пайдаланып сөйлеңіз. Бұл сөздерді жандандыра түспек және әрине әзіл-қалжын қоссаңыз болады. Сөйлеу мәнеріңізді жаттықтыру үшін араласатын, сөйлесетін адамдарыңызда көп болу керек. Егер ондай мүмкіндік жоқ болса, радио мен теледидарда жарайды. Сүйікті тележүргізушіңізге еліктеп, оның фразаларын, дауыс ырғағын салсаңыз болады. Түрлі әдебиетті көп оқуға тырысыңыз. Кітаптар, газеттер, журналдар. Тіпті мектепте оқуға беретін отандық классиктерді де оқып шықсаңыз болады. Оқығанда да асықпай, әр сөйлемді жете түсініп оқыңыз. Бұл сөйлемде сөздерді дұрыс пайдалануға, сөздік қорыңызды молайтуға мүмкіндік береді. Сөздік қорыңызды біртіндеп молайтып, алған біліміңізді әңгімелесу кезінде пайдалана алсаңыз, сөздерді басқара алатыныңызды байқайсыз. Ал кейін олар сізге жұмыс жасайтын болады. Біраз жаттығулардан кейін ойыңызды еркін жеткізе алатындай дәрежеге жететін боласыз. Құрметті көрермен, міне пайдалы ақпаратқа толы бейне материалдан кейін жаңа күн ақпарат сазы бағдарламасы өз жұмысын әрі қарай жалғастырады. Осы ретте, иә, көп алдында сөз сөйлеу, топ алдында сөз сөйлеп жатырмыз ғой. Келесі меймандарымыз осы саламен тікелей байланысты. Ол жандар да студиямызға келіп жайғасты. Қайырлы таң, қош келдіңіздер.
Жалпы бүгін бізде қонақта сахна майталық, әзіл шебері деп айтуға болады, жалпы айтқан кезде. Таныстыра кетсек, Денис Романов, Жәнібек Абдыманап, Рамазан Алихан, Алтайыр Кәрім, Естай Алихан. Я? Барлықтарын атырмақ. Мейрамбек Алдияр. Мейрамбек Алдияр, кешім сұрай. Жалпы таңғы көңілкелеріңіз қалай? Күшті, таңертен тұрғанымызға қуаныштымыз, келгенімізге қуаныштымыз. Я, өсіретте... Асындыр қалайсын жақсы. Шүкір жақсы. Осы орайда бірден сұраққа өрсек, алда осы Павлодар қаласында өте ауқымды жайдарман ойын өтіпті, республикалық Мамат Лигасы деп жатырмыз. Қазақстан республикасынан, аймақтарынан көптеген командалар келіп, үлкен бір ойын өрнегін көрсеткен екен. Сол ойын жайлы, қандай әсер алдыңыздар, қандай қызықтар болды сол ойында, сол туралы айтып өтсеңіздер. Я, ол республикалық лига, Номат Лигасы өтті. Ол жалпы өзі 4 ойыннан тұрады. Соның біріншісі екібастұзда өтті. Ең соңғы екінші тур осы Павлодар қаласында өтті. Оған қанша 14 команда қатысты. 2 топ 7-7 команда бөлінген. Сол ойынға қатыстық, редакторлық жұмыстар шығар ең қызық болғаны. Өйткені өмірімізде үйтіп көп әзілдерімізді сызылып көрмепті. Ойын алдына 5 минут қалған кезде бізде әлі сценарий толық бітпеген. Сөйтіп әтеуір шығып, өнер көрсетіп, өзімізге жетерліктей бал қалдық. Тобымызда 3-ші орында тұрмыз. Финалға 3 команда өтеді, бақа финалға өтіп тұрмыз деген үміттеміз. Жалпы айтқанда, лигаға қанша команда биыл басынасыды Павлодар қаласында? Номат лигасында 14 команда өнер көрсетеді, 7-7 команда 2 топқа бөлінген, біздің топта 7 команда. Жалпы Павлодар қаласынан 3 команда қатып жатырмыз ол жерде. Дәл осы орайда Сапашев Ислам мен Низам командасына сәлем айтамыз. Бұл ойында Павлодар қаласының, Павлодар өнерінің жайдарманшылары бір-біріне қарсылас болып келеді ме әлде? Шүкір, біздің тобымызға Павлодардан команда түскен жоқ. Біз өзімізбен басқа қалаларды жеңіп сөйтіп, мәзім жүр. Екінші топта өз. Сол Сапашев пен кім, Низам бір-бірімен жарысып жүр. Енді жігіттер, өздерің жайында айтып өтсеңіздер, алдымен білуімше, сіздер мектеп оқушысыларсыздар, және Денис мырза өзі тәрбиеші деп айтып өттіңіз, айтып таныстырып өтсеңіздер. Менің есімім Кәрім Алтайыр, Павлодар білім инновация лицейінде 10-шы сыныпта оқимын. Жайдарман ойнап жүргеніме 2 жыл болды, және де 2 жылда біздің команда көптеген жетістіктерге жете алды деп айтуға болады. Және де болашақта мүмкін өмірімді жайдарманмен байланыстырам деген ойдамын. Тамаша, енді команда капитаны түсінуімше, сіз Денис мырза. Жалпы осы құрамның құрылғанына қанша уақыт болды? Шығу тарихын. Және шынымен де таңғаларлық, қызығарлық синдикат командасының атауы. Неліктен синдикат деп қойдыңыздар? Қай сұраққа бірінші оқыдыңыздар? Бірінші жиналу тарихы ол өзі қызық болған. Мен тәрбиешім, бұлар мен оқушыларым. Осыдан 4 жыл бұрын лицейішілік ойын болады. Сол кезде осы оқушыларды қоғанға дайындадым. Сол кезде 3-ші орын алып қолдық мектептің ішінде. Сол кезде оларға сөз бердім, месіндерді биік белестері жеткізем деп. Дәл осы құрам ба, әлде ол кезде басқа балалар болды? Сәлі басқа құрам болды, бірақ сол құрамнан адамдар бар. Сөйтіп сөзінде тұрып, естіп жүрміз енді қазір, костюміміз бар шүкір. Жақтап қалдыңыздар ма белеске? Иә, костюм бар енді белес қалды. Екінші сұрақ қандай? Синдикат, не сенде синдикат деп аталады? Жалпы мағынасын көрмеген? Жалпы қазір 10-шы сыныпты бітірдік. Синдикат деген атау 9-шы сыныптың басында бізде шықты. Негізінде бұған дейін командамыздың аты біраз бұтшыт болған. Паназарбаева Иналева дейтін біздің мектебіміз Паназарбаева. Сөйтіп біраз ойланып, мынау атау қате деп, көп деген варианттарды айттық. Және Таннор дейтін бір тәрбиешіміз бар. Ол синдикат деп айтып қалады да. Барлығының құлағына сол синдикаттен атауы жағымды естіліп, сол синдикат атауын қалдырдық. Мағынасы жоқ ешкінде? Мағынасына негізінде қарамадық ең басында, бірақ синдикаттың артынан организация людей, которые истребляют своих конкурентов дейтін мағына бар екен, бірақ біз оны негізі білмедік. Білген жоқсыр, жалпы тағы бір сізге сұрақ қойым деп отыр, есіміңізді
Алдияр. Алдияр, я? Шынымен де бір ауыр есім болып отыр деп. Болып отыр ғой. Жалпы осы орайда синдикат командасы құрылғаннан кейін ең алғашқы ойындарыңыз қалай өтті, осы туралы айтып өтсеңіз. Ең алғашқы ойын ол қалалық лиганың маусым ашары болды. Жалпы біздің ең бірінші ойынымыз синдикат ретінде. Ол кезде мынау костюм жоқ. Сол ойында костюмға қатты баса назар аударады екенсіздер. Иә, мақтанамыз. Ойымызда 2 жыл болды негізі. Сол. Ең бірінші ойынымыз қалалық ойын болды және сол маусым ашарда бірінші орынға ие болдық. Шыны керек, өте андай керемет әсер болды. Себебі ең бірінші ойынымыз. Өмірімізде ондай овация естіп көрмеппіз. Тамаш. Жақсы. Енді, иә. Костюм темасын жапсам бола ма? Айтыңыз. Жаңа маусым ашар деп атыр ғой. Соған жеңгенге орай біз директорымыздан осы костюм сұрап алып едік. Осы костюмға финансовый поддержка білдірген лицейіміздің түлектеріне алғыс білдіреміз. Сосын алтын пиджактағы Рая тәтеге алғыс білдіреміз сізге скидка жасаған. Тамаша. Кәдімгідей былайша айтқанда командалық жұмыс ретінде осы бір шыны керек ол да сахналық образға әсер етеді, иә. Енді бір команда болғандықтан да әркімнің бір өзіндік рөлі болады. Жаңа команда капитаны Денис деп жатырмыз, иә. Сіздерде ойыншылардың ішінде мысалы көп сөйлейтіні, жай ғана тұратыны бар, иә. Қандай стиль сіздерде? Содан бастасақ алдымен. Жәнібек. Мен өзім шетте тұрып андай гондардың барлығын маған беріп қояды. Қуат нәзілдер, басқа сыйымсыз нәрселерді маған беріп қойды. Мен соны айтып тұра беремін өзім. Сценарийді кім жазады осы ретте? Сценарийді бүкілін жазамыз, бірақ көбінесе шыны керек өз капитанымыз Денис жазады, иә. Сценарийге жауапты капитандарыңыз болып саналады. Мектеп оқушылары, иә, енді сіздердің былайша айтқанда вайптарыңыз мектепте ғой көбінесе, бірақ сіздер түсінуімше республикалық көлемде жайдармандарға қатысады екенсіздер. Тақырыптарды қалай таңдайсыздар? Қандай тақырып сіздер үшін қазіргі таңда актуалды болып табылады? Жалпы негізі мектеп команда болғандықтан бізге көптеген тақырыптарды алуға рұқсат етілмейді. Иә. Ауыр-ауыр тақырыптарды біз өз командамыз андай жеңіл тақырыптарды алуға тырысамыз. Мысалы? Мысалға мектепте болған жағдайларды алып, немесе апайлар туралы, мұғалімдер жайлы, отбасында мүмкін. Бірақ саясатқа немесе басқа да нәрселерге біз яғни акцент жасамаймыз, себебі бізге редакторлар бізге жараспайтынын айтады. Жалпы жайдарман сахнасында сондай әзілдерге рұқсат бар негізінде? Негізінде рұқсат бар, бірақ әдемі жеткізілу керек. Жалпы енді бір ойынға дайындық, енді редактура деп айтып жатырсыздар. Содан жалпы бір ойында, бір сахнада өнер көрсету үшін дайындық уақыты қанша дайындық уақытын алады жалпы? Ол әр кезде әртүрлі. Орташа айтқанда біз көбінесе бір 3 күнде дайындаламыз көбінесе. Бірақ одан ұзақ уақыт дайындалған кездерде болды. Бір апталап, кейбір сценарийлерде бір айлап жазылған кездер болды. Бірақ ол енді бірден сынып кеткен болмаса. Сонда бір сызылып кеткен сәттерде не істейсіздер? Редактордың жаңа талабынан шықпай жатқан кезде. Сызылып кеткен сәтте ме? Сол қай жақта тұрамыз, сол жерге барамыз, жатамыз, бірінші ойланамыз. Сәл жоғарырақ ұстасаңыз, әлі тұрсың, да? Бірінші ашуымызды басамыз, барлығы сызылып кеткен қиын. Содан кейін артынан барамыз да енді. Жалпы енді осы сызып тастау тақырыбында осындай бір өздеріңізге қатты ұнаған сахнада қатты қойғыларыңыз келген әзілді сызып тастаған кездер болды ма? Бізге әзіл түгіл полный сценарий сызылған. Бастан аяқ амандасудан бастап қоштасуға дейін бәрі сызылған кездер болды. Не түрткі болды деп ойлайсыздар? Так. Менің есімдегісі ол КТЛ деген өзіміздің лицейлер арасында лига бар. Ол жерде де республиканский ойынға бардық Алматыға. Сол жерде ойнадық, содан кейін бізге редактор бүйтіп 3 минут үндемей қарап тұрды. Сонан кейін айтты да, мыналардың ауыр екен деді. Өйткені бізде ол жерде жюрида көбінесе үлкен ағайлар, апайлар отырады. Содан кейін олардың үйреніп қалған нәрселерін біз андай жаман жағын көрсеттік та. Сонан кейін ол дұрыс емес болады ау деді да, кеттік толықтай. Жалпы жаңағы айтып жатқандай, 4 күн дайындалған уақытымыз болды.
ең көп дайындалғанымыз 3 ай дедіңіз ғой, ме? 3 ай дедіңіз. Негізінде көп дайындалған жақсы ма, әлде қысқа уақытта дайындалған дұрыс па? Дайындалу жағын Рамазан жақсы біледі, Рамазан жақсы. Рамазан? Мен ойымша ұзақ дайындалған не жақсырақ деп ойлаймын, себебі бір сценарийді қайталаған берген кезде ол өзіңе қызықсыз бола бастайды да, және оны дамыта бастайсың. Соның арқасында жаңа әзілдер туындайды. Солай. Жалпы әзіл жазудың өзіндік қалай айтса болады, метод деп жатады ғой. Әдіс тәсілдер бола ма әзіл жазудың? Әлде тек қана бір дөңгелек үстелде жиналып, тек қана әзілдерді осылай лақтырмай жасастырған? Біз дөңгелек үстелде емес, біз актовый залда әзіл лақтырып, көбінесе сөйтіп жатады біз әзілдер. Ойға келген әзілді бастаймыз, басқа біреу артынша сөйтіп көп сөйтіп істейміз көбінесе. Дедім, боларынан боларысы қызық дейді ғой, жалпы жаңағы сызылып кетеді деп жатырсыздар, иә? Осы бір дайындық барысында бір қиын сәттер, немесе сахнаның үстінде бір мысалға енді бірден көрермен тарапында көріп отырған сәтте сіз ойламағандай жағдайлар болып жатады, иә? Ойламаған жерден жаңағы құлап қалу, немесе қолын ауыртып алу деген сондай бір қызықты сәттер болды ма, немесе бір оқыс оқиғалар? Иә, ондай оқиғалар әрине болады, себебі біздің өзіміздің стиліміз ол драйв, біз сахнада көп секіреміз, көп жүреміз, және кейбір кезде бір бірімізді ұрып қалуымыз мүмкін, байқамай. Әрине ондай жағдайлар көп болады. Ол жағдайға көбінесе Рамазан тап болады. Кешірім сұраймын, Рамазан. Білмеймін, солай болып қалады. Рамазанды, иә? Сол кезде түр бермейсіздер ме, әлде жаңағы? Түр бермейміз, ол. Сосын артынан күлеміз бірақ. Жалпы осы біздің бағдарламаға келген меймандарымызға мен жиі қоятын бір сұрағым бар. Ол сұрақ жалпы ойын алдында, сахнаға шығар алдында, немесе әзілдеріңізді ойнап сахнадан кейін қандай да бір дәстүрлеріңіз бар ма өздеріңіздің? Ойнамай тұрып, біз барлығымыз жиналып, крупқа тұрамыз да миск жағымыз. Әтір, иә? Күнде үнемі ма, әлде жай ғана андасың ба? Үнемі. Ол мисктің өзінің де бір дәстүр бар. Біз бір қолға S деп жазамыз, ол синдикат дегенді білдіреді. Екінші қолға өзіміздің атымыздың бірінші әріптерін, мысалға Динсабеге Д деп, маған А деп. Міне, қымбатты көрермендер, дәл қазір байқасақ, синдикат тобының жайдарман сахнасындағы суреттерін назарларыңызға ұсынып жатырмыз. Жалпы осы орайда бүгінгі күнге дейін басқа қалаларға, басқа аймақтарға шығып көрдіңіздер ме жайдарманмен? Әрине шығып көрдік. Осыған дейін біз Астана қаласында республикалық жайдарман маусым ашарында болдық, және де Алматы қаласында өзіміздің КТЛ-дар арасындағы президент кубогында болдық. Республикалық сахнада осы екі ойын болды. Керемет. Және де жақында өткен Намат лигасы екібастұзда. Әр жайдарманшы жайдарман сахнасына қадамын ең алғашқы Астана қаласында өтетін маусым машар фестивалінен бастайды. Сол фестиваль, әр команда әр қалай барып жатады. Біреу ерте барып жатса, біреу кеш. Сіздер барып келдіңіздер ме сол фестивальға? Иә, бардық. Бізде басқа командалардан бізге ыңғайлырақ негізі. Өйткені біз жаңа айтқандай білім инновация лицейінде оқимыз. Білім инновация лицейі Қазақстанның барлық қаласында бар. Дәл соған орай біз Астана қаласына барған кезде үй іздеп басқа командалар сияқты үйтіп қиналмаймыз. Бәрі жағдай жасалмайды, иә? Барамыз да, сол не жатақхана тұрамыз, не одан бөлек негізі барлық балалар бізде Астананікі. Үй таба алмай жатсақ сөйтіп өз үйлеріне барып тұра салады. Сөйтіп бардық, сөйтіп ыңғайлы болды. Керемет. Екі жыл бардық уже. Осы орайда дәл қазір мен мынандай бір қызықты сұрақ мазалап отыр. Жалпы команда мүшесінің басшысы, капитаны деп жатамыз, Денис өзіңсің, иә? Енді былай байқап отырсам, есімінде ерекше Денис. Денис Романов. Қазақша таза сөйлейсің. Өзің жалпы ұлтың қазақ па? Жоқ, мен ұлтым орыс, әкем орыс, мамам қазақ. Жалпы осындай қазақша тілде еркін сөйлеу анаңнан дарыған, иә? Енді логикалық тұрғыдан қарайтын болсақ, иә, солай болып тұр. Сосын екі ағам бар, олар таза қазақтар. Әкелері бөлек, олар толық қазақтар. Сөйтіп отбасыда бес адам болып тұрдық, төртеуі қазақша сөйлейді, біреуі папам. Сөйтіп
қазақша сөйлеп кетті ме? Иә, отбасыңыз қазақша, сол себепті сіз қазақша сөйлеп кеттіңіз. Иә. Қазақша тәрбие алдыңыз. Жалпы таң қалатын жандар болды ма сол ойындарда, қалаларға барған кезде? Бұрын байқайтын, қазір ондай жоқ. Иә. Түрім қазақиланып бара жатыр. Түрім қазақ қысап бара жатыр десе. Тамаша, осы ретте мысалға, иә, шыны керек қазақ, орыс темасына көшіп жатырмыз ғой, иә, тақырыбына. Түрлі қалаларға бардық деп жаттыңыздар, иә, жаңағана Алматы, Астана, осы ретте Павлодар дегенде бірден көз алдарына мысалға орыс тілді немесе шұбарланған қазақ тілін елестетіп жатады, иә, бірден қай жақтасың, Павлодар қазақша сөйлегенін көргенде таң қалып жатады. Сондай бір өздеріңізде жағдайлар болды ма, қызықты жайттар, таң қалып жалпы бір қалайша Павлодарды жаңа қырынан танытып келген сәттер болды ма? Әлде ондай көзқарас болмады ма сіздерде? Ол неде болған шығар, жаңа КТЛ ойындарында президент қолына барған кезде көбінесе ол жерде республиканың барлық қалаларынан келеді. Сол кезде біз Павлодардан барғанның өзінде біз андай бір оңтүстіктің стилінде ойнаймыз. Өйткені көп белейміз, обивкалардың бәрі қазақша, текстердің бәрін қазақша жазамыз. Сөйтіп сәл точно Павлодардікісіңдер ма деген сияқты болады. Павлодардың атынан келіп тұрған басқа жақ деп ойлап қалдым. Иә. Тамаша. Енді осы ретте әзілдеп жатырмыз, иә. Бізде ойын бар еді, иә. Арнайы дайындалған. Да, қазір мынандай блиц түріндегі ойын әзірлеген болатын. Бірінші Денис өзінен бастайық. Жақсы. Команда капитан болып. Иә, алдымен көрерменге түсіндіріп өтсек, иә. Иә, шынымен де. Дәл қазір Денис саған бірден сұрақтар қоятын боламын. Ал сен жылдам-жылдам ойланбай жауап беру керексің. Ойына не келеді, соны айта беру керексің. Дайынбыз ба? Логикалық тұрғыда емес, бұл жақсы. Ойланбай жақсы. Иә. Құрметті көрермен, әзіл ретінде қабылдаңыздар. Бұның ешқандай бір астарлы, ешқандай мағынасы жоқ, тек қана ойын ретінде. Иә, таңғы бір ұйқашар деп айтайықшы. Осындай бір ойын болады. Бастаймыз ба? Кеттік. Ал ендеше бастаймыз. Синдикат командасындағы ең жас ойыншы кім? Рамазан. Бірден ойына келген мақал. Өнер алды қызыл тіл. Синдикат командасына келген жаңа ойыншының айтқан сөзі. Қайда келдім? Жайдарманда сөзін ұмытып қала беретін адамды кім деп атайды? Альтаир. Альтаир деген есімді Мексика тіліне аударғанда. Альтаир дейді. Жалғастырамыз. Ең алғашқы микрофон ойлап тапқан адамның айтқан сөзі. Рас, рас, рас. Септір, септір дейді. Әзіл өтпей қалған Альтаир не дейді? Ой мә дейді. Ең мықты жайдарман командасы. Синдикат. Ең керемет бағдарлама. Таңғы бағдарлама. Жаңа күн бағдарламасы. Қайда келгенде білмейсің ғой. Иә, құрметті көрермен, бізде тікелей эфирде жаңа күн ақпараты сазды бағдарламасы. Егер сіздердің осындай бір таңғы сауалдарыңыз, тілектеріңіз болса, біздің арнаға хабарлассаңыздар болады. Енді жігіттер, өздеріңіз жалпы, иә, көрерменді күлдіру оңай емес. Жаңағы барлығынан дерлік мысалға жылатып жатамыз, иә, эмоцияға беріліп, иә, адам жаңа қайғырғанның өзінде адамдар эмоцияны сезіне береді. Тек адамдар күлу процесін бірден қабылдай алмайды. Мысалға оны түсінетін адам бар, түсінбейтін адам бар. Сол бір көрерменнің күлмей қалғанын сезіп жатқан кезде өздеріңіз қандай бір эмоциялар бересіздер, әлде түр бермеуге тырысасыздар ма? Жалпы көрерменнің ықыласы сіздерге әсер ете ме сахнада өнер көрсетулеріңізге? Негізі өнер адам болғандықтан әрине де көрерменнің көзқарасы сахнада тұрған кезде өте қатты әсер етеді. Алайда егер мысалы әзілдеріміз өтпей жатса, біз түр бермеуге, ары қарай жалғастыруға әрине де тырысамыз. Және де келесі ойындарда бұл проблеманы шешуге, яғни, тырысамыз. Бірақ бізде андай өтпей қалған сәттер болмады. Әйе, бәрі өтеді. Тамаша, себебі жаңағы өздеріңіз айтып жүрсіз, кәдімгідей редактордың тексерістен өтеді екен барлығы дерлік. Жалпы енді осы орайда өздеріңізге мынандай сұрақ қойғым келіп отыр. Білім және инновация лицейінде білім аласыздар. Енді біз байқасақ, жайдарман ол өте көп уақытты талап ететін ойын түрін деп айтуға болады. Мектеппен ұштастыру қиынға түспей ме сіздерге? Әрине де қиынға түседі, алайда біздің мұғалімдеріміз әрдайым бізді кешіріп тұрады, яғни сабаққа қатыспаған кезде, жайдарманға дайындыққа кетіп қалған кезде мұғалімдер жақсы көзқараспен қарайды. Сол үшін біздің мұғалімдерге алғыс айтқым келеді. Тамаша. Әсіресе директорымыз Дархан Садырбаев. Тамаша. Жігіттер, жалпы енді бос уақыттарында осы жайдарманнан бөлек тағы немен айналысасыздар? Мүмкін араларыңызда спорт шеберлері бар шығар? Жалпы біз
барлымыз жан жақты адам деп айтуға бола мекен, болады негізі. Өз басымды айтып кетейін, Жайдарманнан басқа өзім лицей президентімін. Осы оқу жылдан, келесі оқу жылдан басап құжы жоқ. Ауыса деш бұл сайын? Иә. Сол лицей парламентінен тағы Альтаир бар, ол бізде ақпарат министрі. Қалған балалар өздері айтсын ба? Ал, Жәнібек, Рамазан. Мен көбінесе футбол ойнаймын. Андай, футбол десе ішкен асым жерге қойып. Келемін. Сол. Рамазан. Мен бос уақытымда үйіме хабарласам. Тамаша, неше жігіттер, осы бір сұхбатымыз, көңілді сұхбатымыздың ортасында шағын үзіліс болсын. Бір әсем әуен тыңдап алайық, кейін студиямызға қайта оралып, сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жұмыс істесем деймін. Қалада қандай жұмыс күтіп тұр? Әке, ауылда жер тырналып жүргім келмейді. Ауыл мен тұратын жер емес. Көлік ұрлаған. Қазірше уақытша қамауда. Айғыз баланың өмірін өксіттік ау. Кімді қанын тамған ауылын ғой, аштан өтіп көштен қатыра алмыз. Тілек деген сен ме? Сен бізге Яқымбатты көрермен, аймақтың бастарынасындағы жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын жалғастырады. Бүгінгі біздің қонақтарымыз синдикат Жайдарман тобының жігіттері. Енді жігіттер жаңа ғана айтып өттіңіздер, эфир басында
10-ші сыныпты тамамдап, енді 11-ші сыныпқа қадам басып жатыр екенсіздер. Болашақ былайша айтқанда 5 минутсыз мамансыздар, иә, студентсіздер. Жалпы қай саланың маманы болу жоспарда бар? Жалпы өнер саласына, шығармашылыққа жақын саланың мамандары боласыздар ма? Жалпы негізі мен түп нүктесін қойған жоқпын әлі. Негізі осы 10-ші, 11-ші сынып, әрине әр оқушыға қиын соғады мамандық таңдауда. Алайда бизнеске барамын деп ойлағанмын. Бизнес управление дейді ғой. Сол салаға және де өнер саласымен екеуін таңдай алмай жүрмін негізінде. Қалған жігіттер? Жалғастырамыз. Менде не істеген жоқпын әлі, өз мамандығымды тапқан жоқпын. Бірақ осы Қазақстанда қалып, егер универге түсіп және мүмкіндіктер болып жатса, осы жайдарман жалғастыруға мен жалғастырамын. Керемет. Мен Альтаирдің жандосы болған. Управлениені таңдап жатырмын. Құдай қаласа, за граница түсем деген ой таңдым. Тамаша, сәттілік тілейміз. Әрине, мамандық таңдау ол үлкен жауапкершілік. Сол себептен өзім әлі соңына дейін шешпедім. Алайда өзім гуманитариймін. Андай есеп шығаруға ұнатпайтын адам сияқты да. Бір орында отыра алмайтын адам. Сол себептен сол жаққа бір барам, гуманитарий болып, бір нәрсе қылып. Енді Денис Мұрза бізде тәрбиешісі, жалпы жүйттер алдағы қандай жоспар, жаңағы Номад деп айттыңыздар, республикалық турнир. Жалпы естуім бойынша Номад лигасы ол Қазақстан республикасының әр аймақтарында өткізіледі. Келесі ойын қай қалада өтеді? Бізде келесі ойын Өскемен қаласында өтеді, ол 42 айында өтеді. Сол үш турдың нәтижесі бойынша егер үздік үштікке кірсек, онда финалдық ойын Семей қаласында 6 команданың арасында өтеді. Жалпы дайындықты бастап кеттіңіздер ме, әлде кішкене демалысқа уақыт бөліп жатырсыздар ма? Жоқ, біз демалысқа уақыт бөліп жатырмыз. Демалды жөн санап жатырсыз. Тамаша, керемет. Енді біраз айтасыз ба? Дәл осы сәтті пайдаланып отырып, біздің диджейіміз Естай Алиханға және де біздің беделді командамыздың легионері Арын Ерасылға сәлем жолдамын. Яғни бүгін эфирге келе алмай қалған қонақтарымыз Таныр Смайылов. Жалпы қазіргі таңда негізі құрамда неше адам? Сахнада өнер көрсететін? Жетеуі? Сахнада жетеуі. Жетеуі, тамаша, керемет. Енді жалпы өздеріңіз, жайдарманша деп жатырмыз, топ алдында сөз бастау деп жатырмыз. Бірнеше сахналарды бағындырған жандар екенсіздер. Осы ретте өмірлік ұстанымдарыңыз қалай, жалпы сөйлеу болсын, жалпы жайдарманшылар өте бір ашық болып келеді ғой. Коммуникацияда, сөйлесуге де, қарым-қатынаста да. Жалпы өмірлік ұстанымдарыңыз осы бір үлкен өмірге қадам басқалы жатырсыздар. Бір позитивті ойлайсыздар ма, әлде бір қалыпты деңгейде айтқанда шынайы түрде қарайсыздар ма өмірге? Жеке мен өзім өмірлік ұстанымдай шығар. Алдына қандай мәселе тусын, қандай проблема болсын, оған бірінші тұрғыда, реалистік тұрғыда қарау керек. Екіншісі оптимистік тұрғыда қарау керек деп ойлаймын. Егер ол проблема шеше алатындай проблема болса, оны шешу керек. Шеше алмайтын проблема болмаса, онда уайымдамай, мәз болып жүре бер деген сияқты. Керемет. Осы орайда дәл қазір біздің бағдарламаны пайдаланып, достарыңызға, сыныптастарыңызға сәлем жолдасаңыздар болады. Иә, таңғы тілектеріңізді білдірсеңіздер болады. Біріншіден мен камераға қарап, Павлодар білім инновация лицейінің 10-ші сыныптарына, жалпы 10-ші А мен Б сыныбына сәлем жолдағым келеді. Одан соң директорымыз Дархан Садырбаевқа алғыс айтқым келеді және де біздің Павлодар лицейінің түлектері қауымдастығына да сәлем айтып алғыс жолдағым келеді. Мам, пап, қалайсыздар? Мен аяқта отырмын, билетімді өткізіп ұстадым, мен осы жерде отырмын. Қайырлы таң, жақсы болсын. Тамаша, керемет. Ерекше тілектер. Жалғастырамыз, жігіттер. Ал Жәнібек, кімге сәлем жолдаймыз? Жалпы таңғы тілек айтсаңыз болады. Осында келуімізге себепші болатқан әуел Алла, одан соң ата-аналарымызға, ал одан соң директор лицей басшысы Дархан Садырбаевқа сәлем жолдағым келеді. Жалғастыра кетейік. Мен осы Шымкентте үйде көріп отқан туыстарыма, ата-анама сәлем жолдағым келеді. Рахмет, сіздердің арқаларыңызда осы жерде отырмын. Мен де ұмыт кетіппін, мама сәлем етсе, ата-анама сәлем жолдауды ұмыт кетіппін. Ал енді жігіттердің кейін өзін жетекші ретінде түйінін қойып, қорытындыласаңыз.
Ал енді 90 ау сөзін тауықтай кейінен келдірек ағайын. Шақырғандарыңызға алғыс білдіреміз. Бізге спонсорлық көрсеткен баша жандарға алғысымыз білдіреміз. Бізді әрдайым қолдап жүрген лицейімізге, лицейде жұмыс істейтін ағай апайларға, оқитын жігіттерін сыныптастарына қолдау көрсететін, және де лицейімізді бітірсе де мектептерін ұмытпайтын, үнемі қолдап жүретін түлектерге алғыс білдіреміз. Енді дәл сол сенімнің бәрін ақтап, талай сахнаны бағындырып, мектебіміздің абыройын үлкен сахналарда қорғаймыз деген ниеттеміз. Тек қана сәттілік тілейміз сіздерге. Жалпы мен жаңа ұмытып кеттім. Алда жаз айы каникул соңғы қоңырауларыңыз қалай өтті? Қандай әсер алдыңыздар? Жігіттер? Соңғы қоңырауда бізде бірнеше концерттер болды. Соның екі концертінде өнер көрсеттік. Бірінде көрініс ойнасақ, екіншісінде шайдарман ойнап. Аз уақыт дайындалдық, но сонда да тәжірибеміз болғандықтан көрерменді көтердік деп ойлаймын. Жалпы мектепте сахнада аяқтадыңыздар, былайша айтқанда сахналық қойылымдармен тамаша. Жалпы сондай әсерде болып тұр ғой, бұлар әсер алмайды ешқай жерден. Барлық жерде жұмыс істеп, өзі көрінген мектептің бәрінде осы жүреді. Жалпы енді қазір алда каникул, демалыс, не жоспар бар? Қайда барамыз деп жоспарлап жатсыз? Мен үйіме қайтамын Шымкентке. Тамаша. Үйдің тірлігімен айналысып, уақытым болса әзіл жазып көрем. Тамаша, жігіттер, сіздерге көп-көп алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта биік-биік сахналардан көріп, республикалық турнирдің жеңімпаздары деп студияда күтетін боламыз. Алда әлі бір жыл уақыт бар. Сәттілік тілейміз. Әзілдеріңіз көрерменге өтімді болуына тілектеспіз. Ал құрметті көрермен, бізге берілген 2 сағат уақытта өз мәресіне жетті. Сіздермен бірге 2 сағат көлемінде бірге болған менің әріптесім Жұмабай Байтұрсын және мен Үмітжан Кенжетайқызы. Бүгіндікке осы, келесі аптада кездескенше қош, сау болыңыздар. Демалыстарыңыз сәтті өтсін, келесі кездескенше. Жайқаласың, оны қалай байқамасың, менің жанарым.
жүрсің ай, жолақ байырды қайда жүрсің ай.